болды өшірім ба? Как? Қаршыға, ассаламу алейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма жігіттер? Портал езет келіп қапты ғой. Ойды ба, өзіңсің ба? Шүкір. Өзім мен Илхам, қалайсыздар, амансыздар ма жігіттер? Қаршыға, ассаламу алейкум. Илхам, ассаламу алейкум. Кувами, Жасон. Да, шүкір болады жігіттер. Бәрі зор. Саламат Құтыбаев. Бүгін турнир бола ма? Бүгін как турнир емес, турнирге таярлық жасауда прак турнир ба? Прак деген практикум англис тілінен алынған болды деп. Короче, практика. Опыт алу деген жігіттер. Қазір лобби ойнамадық па дейді. Илхам, арқайын ойнаймыз. Телеграмда жазған сен шығар Илхам, ә? От души. Стримнен кейін. Стримнен басқа уақытта. Да, қашан башлайды старт. Қазір ашылады. Одан басланады. Миллион сила дейді. Да, баба. Азамат. Солай. Я Азамат неге өшірген білмеймін оны. Не зәттеп жазың жаңа. Мен қыз Жолдасбаев аман келді. Окей, хабарласуға үйреніңіз. Болды, от души. Гитлер, дауыс барып тұр ма? Саз ба бәрі. Так. Айырамыз ғой жігіттер. Мынандай. Стрим басынан тіп қабара береміз. Одан кейін не бәрі тасылады. Біле, мияққа неге өзгермейді? Біреуі мияққа өзгеріп тұпты ғой. Интернетті басқаша барады. Ничего себе. Айди пароль көрмей отырмын, бірақ көреміз кейін. Рахим. Стримде мен Рахим аудио істемеймін ғой. Как? Қандай? Так. Дайымыз ба жігіттер? Да, Қарақалпақ сыйла жігіттер. Айында, брат. Ашыңда десе, Қарақалпақ сыйла, да, дұрыс жаздың. Да, қазір ашылады. Көйлек қазір. Что там? Okay. Жігіттер, бәршіге ассаламу алейкум енді кіріп атқан бәрге. Как? Қойып тұр оның жерде группаға лишний ID пароль жазатын адам прям кек жігіттер. Серьезно. ID бабука ID жазатын қандай программа ID жазатын түсінбедім. Так, лобби ашылды.
жазың давай жігіттер. Го. Өзбектер айырамыз бүгін. Так, Закир қожа басылаң. Қазір ашылады жігіттер. Мына ашылды. ID пароль тастаймын. Одан кейін от души сөйлесемін сенімен. Басыланамын дегенше уақыт полный бар біздерде, жігіттер. Біреу айырғамыз ба жігіттер? Так. Біреу деген айырамыз жігіттер. Как оны енді амелдеміз пәтлеміз жігіттер. Да, қарақалпақ сыйла жігіттер. Го. Как қазір ID. Менімше Telegram группаға жазама деймін. Как, брат, ашайсыз ба? Ашпайсыз ба? Да, ашылады қазір. Меқта аштым. Ей, тұхор. Еш жаққа неғыма? Қаққа ашасың, бля? Болмайды ғой, тұхор. Так. Сен маған ID бермейсің? Да, тастаған екен, жігітлер, қазір. Го, қане, қарақалпақ сыйлаға толтырып тсек. Мен ID парольді толық жазаман дегенше. Құралбай деген тастады, Telegram группаға кіре берсеңіздер болады. Прак, бірінші ойын. Так. Пароль, ондай, как, старттың іші деп қоямыз. Старттан тездету керек. 30 дейді. Да, болады. Go. Өзі стримтек чуть-чуть задержка бар, бірақ сондай үлгересің, ә? Молодец, Евгеньевна. Так, біздер кіреміз бе, өздері крема. Қарақалпақ PUBG не дедің? Түсінбей қалдық қой. Go. Как? Да, қатты борталайзация жазып, тілзеп шкетті. Борталайзация жазып тастапсыздар, үлгерметтен. Как енді оқып бастайман жігітлер. Ридба өзің сен бе? Да, Ридба ман, жігітлер. Чо там, жеге, қалайсыздар? Шүкір, болады. Қалайсыз? Зор, Жасон. Лайк баған қызыл қалғай. Да, біздің бот деген ақылы. Бәрін жазып. Ридба қазір лобби ойнамадық. Арқайын ойнамыз ұлғам стримнан кейін уақытта. Қашан болады башлайды турнир? Қазір. Так. Мен қас Саудасбаев түсінбедім. Окей, хабарласып берерсіз Илхам. Жақсы, хабарласам өзім, Телеграмда барсаң. Ашыңда брат, ашылып болды жігітлер. Қарақалпақ сыйла жігітлер. Ашыңда брат, ашылды. Брат, мода бермейсің бе? Илхам, актив болсаң, поиманы көзге көрініп жүрсең, мен саған моделді беремін. Қарақалпақ сыйла. Да, қарақалпақ сыйла жігітлер. Бүгін стримді бомба қылып тастаймыз, айырып тастаймыз жігітлер. Как? И және Димаш Құдайбергенов. Ассаламуалейкум. Уалейкум ассалам. Мен де көріп отқан баршаға ассаламуалейкум жігіттер. Ұмытып барайын деппен. Так. Ник нормальный ма? Әзірлевин қайырың сен. Никің зор. Так. Го, брат. Да, го. Ой, мен уақыт қоймаппыз ғой, да? Го. Так. 20. Как 15, 68, 48, как 30 болса. Так, мен уақыт қоямыз қазір. Стримге. Как қазір аяқ жібереміз. Так. Go. Go болса go. Қане, және ізін оқимыз. Да, никің зор. Және go, брат, go болды. Уақыт қойылды. Әмезаттың анық стримдайым, как уақытына қарап көріп отырсаңыздар болады. Біреуді қатырған екенсің. Да, біреуді қатырдық. Өзбек кіре салға бәрі. Да, өзбек игрокларынан күшлі біздердің кейбір игроклар. Адеуір күшлі. Так.
Lobby go. Lobby ашылды жігіттер. Кіреміз қане. Blizzard Gaming не деген ол братта өзінен сұрайсың. Лайк баспағанды ботлар құлақлап кетсін. Лайк баспағанды ботлар құлақлап. Так, удачи. Апарып кетсең ғой, қалай тышқан? Так. Так, жігіттер, келдім. Превью ютубтағы фото не көрініп тұрған дейді, жігіттер. Қарақалпақсила, жігіттер. Қане? Айди, да. Так. Өзім минус 99 қыламын. Нені? Минус 99. Go. Back. ID пароль тасталды. Және бізде кіреміз бая, өзі кіремі түсінбедім. Шиястан шығара ғой. Алдыске, бәк, күйдіріп тұрсаң сен бала. Лайк баспағалар, ботлар құлақлап кетсін. Да, құлақлап кетсін жетілер. Талпалап кетсін ботлар. Сәлем, қалай самандар? Шүкір, зор. Қалай өзің самасылар ма жетілер? Үйші раман ба дей. Қамбеге сәлем, стримге өмет. Да, Серік Қуанышбаев, сен активсің. Өмет, қолап қотылап отқаныңызларға жігітлер. Дауыс қалай өзі? Жібер оттың ғой мұн? Так, міне. Кімде ауысық аккаунт бар, уақытынша ойнап тұруға. Аккаунт беріңіз жігітлер. Кімде ауысық аккаунт бар? Так. Мынандайларға жерден беремін мен. Так. Так, диаграмнан да неше адам жазып жатыр. Так, бәріне жауап жазылды. Так, және кімдер бар? Топ 1 МВП 60 100 жігітлер. Дауысыңыз чөткей ғой. Дауыс чөткей шар, себебі ойын жоқ. Сол моментте тым-тырыс уақытында тынық естіледі дауыс. I will not alone full me деген қандай еді жігітлер? Ұмытып қалдым мұны. Жыланлар full, қияр бар. Да, қиярлар көбейіпті. Қарапайым қарекең бар. Қияр Patriot Gaming бар. Және тем қарекең бар. Қияр аватаркаларың зор. Қарлпақша аватарка, қарлпақша команды. Өзіміздің менталитет бар ғой жігіттер, как мілі. Қанеке сондай болса, барлығы аватаркасы Қарлпақстан туралы әммесі бір қарап тұрып, мұны Қарлпақстанның командасы ғой деп жігіттер. Так. King's Power. VIP бар. Миллион командасы бар. GTM бар. Evil Not Alone бар. RX. SV. Raid. Эмса жігітлер. Сілердің аватаркыңызды қоймеймін мен. Өзіңізбен сөйлесе болатын гәп бар. Себеп. Ойымын қыпшақ бетке бірзатлар қойғансызлар. Соған. Так.
жаңа бір донат етіпті. Шықты ма? Мен байқамай қалдым жігіттер. Миллион сыйла, да, миллион сыйла, миллион командасы актив фул. Не болып кетті? Уақыт болған жоқ па жігіттер? Да, бар. Уақыт бар екен ғой да. 93. Почти 100 біз ба жігіттер? Не ойлап бірінші ойыннан басылап. Азамат не деп жазып жатсың сен? Сен ой Азамат кешірсін. Сен ана біздің бот шаққалақ етіп бір зат қылып жіберді. Неге бұл бұндай қылып жіберді? Түсінбей қалдым. Как? Жансұлу Кеңесбаева не деп жазбең? Біздің бот сені өшіп тастады. Азамат Сәрсенбаев неге? Как маған не звонок келіп жатыр, бля. Так, комиссуар. Уақыт қойып жібермедің? Адамдар бірден кіріп, адамды алдыратып тастап жатыр. Бүгін актив бомба ғой. Қане, өзбектерден актив екенімізді көрсетейік жігіттер. Пайымын стрим превьюдан сондай қылып қойдым. Аты солай. Аслами сенатор минус деп қойыппын жігіттер. Соғанда харекет етейік, қане, го. Мы жайласық па? Сеза, пайымын сен күнде жаза бергенге сенің слотың ешкі кірмейтінен бопты ғой. Так. Жеті месті қалды. Қияр кардинал кімде екі тұрған деді? Кім екіде тұрған деді? Білмеймін. Оны өзің шешіп алың. Телеграм группа жазған зат екен. Так. 97 игрок. Қарақалпақ сыйла. Жансұлу Кеңесова. Да, Қарақалпақ сыйла жігітлер. Қайден месяц жазбадым. Тек белді сыйла деп жаздым дейді. Андай не бар ғой? Мен андай қойыппын жігіттер. Зат десем болады. Андай. Сөгінетін сөздерге жақын бір сөздер жазсаңлар, прямо жау жүгіреді да, бірақ сені кек қылып жіберген жоқ қой. Значит, ол ботқа байланысып тұрыпты. Мен YouTube'ға актив отыратын бот қойып па, қараң мәселен. Мен мынандай жазам. Өзі бот жазады. Мен өтек мынандай кішкене қысқартпа сөз жазам. Боттың өзі актив. Міне. Көрдіңдер ме? Даже соны сіздер де істей аласыздар. Баршыға үміт. Так, дауыс қалай? Go, like, comment. Не деймін ғой? Не деп іздеймін басқа, не деп іздеймін? Ізін айт. Ойласыз саған. Так. Так. Самолетті кімдер бар? Бәрі зор. Зор. Просто кеше стрим үзіліп қалды. Ана Өзбекстанның интернеті жігіттер. Бір сақар жіберді. Өшіп қалды. Go, қане. Вай, жігіттер мына игроклардың бәрі қарылбақ па? Аны десең қорқып кетесің ғой жігіттер. Қанша игрок бар? Неше аттың ақыры, не қылдың ай? Да, мынандай ма? Как?
барша Қарақалпақ кейбір спортшыларына үміт алға баса берген Мадияр Баухатов. Да, именно Қарақалпақ кейбір спортшы малдері үшін ашылған канал бұл. Қане, өздеріңіздің ойлаңыз көрек. Ешкім айыру жоқ. Как біреу айырып атқан болса, келіңдер маған. Именно біреу мынандай қылып атырып дең. Өзім сөйлесем. Атак керек. Бас жақта емес енді. Именно өзіміздің прокладымызға жоқ берем. Не? Вип. Бұл общаганы бермеймін деп тұр ғой вип. Именно випте гәпілеңіз болып қалса, общага келіп сөйлесіп алсаңдар болады екен. Вечный общагада бұлар. Әмса, ойнақ сете бұлар. Kings Power. Және. Да, вип. Вип. Жақсы ойнаматы ақырғы кездері. Как Терренс, как Донатер. Леон Туреев. Миллион. Аржыста қарап отыр. Тем қарекеңде Итачи. Как будто сен зави көтеріп атсың ғой, Итачи, не істеп жатсың? Сен не келсің ғой? Evil Not Elon. Херого здесь. Ой, мерді біреу. Байқаймас. Пачеки. Гуль из Бакер. Фотога есть. Да, Патрут Гейминг бар ғой жігітлер. Ана Баки, Вип Артификс, ояқта файтларын баса жүрген. Как біздерге тынық бір жерді көрсеткенім жақсы деп ойлаймын. Ояқтан алып беремін, сәз басқа файтлар болып отыр. Ого, азист. Қарапайым қареке. Көреге, қайда баратсын, файт көрек. Как бас жақта өтеміз. Мияқта. Общага. Так. Эмса. Мойнақ Сити. Как Вип. Kings Power игрокы да бар. Бұл составта. Еркін бақылауда. Артификс, Султан. Көреміз Султан қалай жайласқан. Султанның өзі жақсы болады, ана таржымалды деген жақпайды да маған. Как Вип Артификс. Итачи. Ечо, Артификс шілмеген. Өтеш көріп как HP бар екен деді, как көремсіз. HP. Бір кило бірақ бұларда. Қалай ол? Кім жеңіп шығады екен общаганы? Кім тазалайды? Башақта fight. Full open. Эмса. Мойнақ Сити. Как, общагада файт много. Много деген көп деген. ПЗ Полат. ПЗ дейді как. Командасы kill. Бір дана. Evil Not Elon. Командасы full. Аслауный составымен келген. Бұл жерде рядом десе жақын жерде көрсетеді. 2, 3, 4, 5 команда бір жерде. Аржанда қанша команда бар? Так. Killer. Speedy. Тоғыз болды командасын. 23-ші команда. Жыланлар, мекта файт жасап кетті. Бақамыз. Жылан. Бір күннің өзінде салып беріліп атыпты. Ертесін салып атыр. Себеп асықпай, сілемді көріп, кім алды жазған затларына қарап. Сөйтіп, точно анық адаспай сол игрокларға жетіп барып атырыпты. Әрекет етіп соған. Себебі басқалардан жазып отыпты. Мен братишкама или жорама еді. Ол алмайма деп атырыпты деп. Соларға анықлық кіртіп. Именно өзен салып беруге әрекет етіп жатпыз.
Ойлап болмайды даже жігіттер. Как? Келер. 13 бас. Жылалармен бірге. Қане? Жақсы игра көреді бұл да адаспызық. Қане, файт өзі бастап беріп атыр. Go. Әден тысқар реакция. Ой, бұғаз. Не деген реакция мынау? Жақын еді. Бәрі ұлық боласы ғой. Сен көп жүрсін. Аха. Лотацкий. Ана рокет нок болады бұл жерде. Бас кіріп бару керек меніңше. Базымыздан жеп қалып атыпты. Спидесе реакция болып паникоптарымыздың бірі. Так. Рокет та бар бұл жерде. Жақсы игрок бұл да. Қандай ответ береді? Жылалар. Тиоға жапсалатсың ғой. Қане? Раз бұрақта. Молодец! О, минус. Evil not alone. Игроклары минус жылалар тәріпінен. Жылалар құтырып атырыпты. Бүгін кеше бір құтырды, бір жеп қалды, бір құтырды. Как бүгін бір минусу менен 8 килл. Бір минус бірақ игроклары. Evil not alone және бар бірақ. Айттым ғой, басы бар, ақыры жоқ команды. Ал, Team of Hunters не істеп атыр? YouTube Цеза. Так. Так. Цезарь. Team of Hunters. Қайда бұл? Қайда жүрсің? Да, өзінің спотынан ротация басылады. Және қаяқта кімдер желісқан қанды көл дейді. Так, Patriot Gaming, Cyber Army, NKS, Web. Миллион командасына қарсы өтіп атыр ротация. Сына мелге асырып атыр, как бұл команда. Сұлтан, так, текстура бұл жерде жүде ауыр. Качествосы жоғары болғаннан кейін қинап отырыпты, как. Сен ротацияңды сен өзіңнен асырып тұр бұл жақта. Және қосамыз. Сұлтан. Lost Шаха. Эрик Стенджер. Сұлтан. Қандай әрекеттер. Как миллион киллар. Эх. Сонда көрермендер мені. Қашып атсыздар ма или ротация ма? Түсінбедік. Партифик. Ооо.
Мы зажим. Карты фиксин. Файтлар как? Басшактан көрем сені. О, мистер, как МР командасы игроклары. Минус болып атыпты. Кімлерден? Космо, как? Игроклар бар және. Рейд. Бірінші мен 25-ші команда екен. Бірінші мен ақырға, да? Менерде медведь не істеуші, медведь. Как 5-ші команда кетіп қалды. Винот елан бұлар. Панкай. Клап. Не істелады. Нешеу бұлар, нешеу. Фол. Рейд. Космо. Пантера. Бақылауда. Винот елан. Фол. Бір-бірін түсіну бар. Космо. Ами фул М416-да. Қаяқтан тоғысла жігіт? Мұна уже үйреніп қалған ғой Космо. 416-сын. Так. Ақша көп дейсің, ә? Батырд гейммен Фантом қаяқта файт. Фантом не істеватсың сен, Фантом. Табылмадық сен. Лядер, кар. Бұлар фул тұрыр ма? Яқ, бір өзі қапты. Бір өзің. Күшін кете ме, лидер? Напанкай Фокси. Космонок. Четтен подышпе жіберді. Білмеген алды. Пантера. Білермеген фул командаға қарсы тұрғаным Пантера. Давай күшін көреміз. Өлгелді көріп отырыпты. Аралпақпа жем. Со баста әме. Қол осымай қалады. Так, коммент жазу қол осымай қалды жібаларын. Қатты беріліп ойнайды. Так, уже о, молодец. Мені банкай. Ой, қандай отырсың? Меніңше Вилнот елан тазалады фол. 6-шы команда. Мияқта не өкетті, не өдір мияқта? Заксой, Ка, Ютуб, Сяза. Как тема Фантерс бұлар. Таха. Так, не знаю.
Күтеміз. Қане? Қан. Сезі қайдан оқыла бересің сен? Сені алып бере алмай қала берем. Come on, DS па? DS to them. YouTube Ceza қандай рисковать. Full open жүгірірсің ғой. Қандай риск. Гранатаң. Қане. Күшті. Гранатаң қайда? Игрок қайда? Сен ұшырып жүрсің ғой. Жан аз берді. Go! Лайк баспаған, лайк жетілер. Коммент жазбаған, коммент. Лайк баспағалар жігітлер. Аумен мамаларын жұмсап қағай. Енді қызып отқан жерді. Әммесін тайырлап, кездіп, енді атсайын деп қағайсың. Адам шағырып, адам кеп қаған кезде істей жігітлер. Мамаларын шағырып қағай. Жұмсап қағай сол кезде. Кайп ба жігітлер. Қойымында склад өргеп, енді қызып, енді атаман өткен кезде. Мамаларын жұмсағай жігітлер. Уже лайк, подписка ұмытпайық. Зор жамалау жолларын үйреніп отырған күнде. Вейп, Time of Hunters. Вейп, Вес, ТХ. Дак, бірінші мәрте ұшырас. Бірінші мәрте тоқтынса отыр бұл командалар. Цеза, как женікім, Энге Стрэнджер жақсы. О, Цеза. Артификс, сынақ. Көреміз, тұрғызы білгерет. Не істедің, Цеза? Сен гранадер деген уанен бар ма дейм. Ал. Минус. Не деген жігітлер? Не деген? Да, қалпаққа бізем, ойнап болдың ба деймен, я? Ал мен де жібердің ғой. Серьезно айтаман жігітлер? Серьезно, мамаларын шағырып қалады қазір. Ойын қызып тұрады ғой. Енді как ойнай жақ боласыр. Ойнамасыр, лутлайсылар, креза, как зор әммесі. Ойымын, анандай ат сату уақта енді ең кайып беретін жігіттер. Сол кезде мамаларын жұмсап қойғай жігіттер. Папаларыңыз магазинге наспай жұмсағай. Жиза ма? Соға менің мама жұмсап қалған жоқ. Ауқатқа шағырып қалатын. Да, ауқатқа шағырып қойғай. Ана су туып қайт десін. Тағын жытлар бар. Бля, мағады жұмабайып. Лайк баспасалар сондай. Да, тип кетті ма жігіттер. Сразу 4 лайк. Жансылы кеңесі ма? Оны әмме шағырып жігіттер. Қызы батырған. Да, қызы батырыпты. Цеза, как YouTube Цеза. Time of Hunters кланы. Вейпті жау жіберді қазір. Вейпті тоқсыз топқа іліп атыр еді. Даже топ 2 алсайым, топқа ілу қиын. Жоқ, әне. Кәр. Тәм, қаракем, фол. Ұйқылап, бәттің баласы дейін. Да. Ұйқылады.
Papallarınız amin. Жаңағыдай енді біз бақыт отқан кезде ұйқылай апашамайттың баласы деп светті өшіріп ұйқыла деп как бақырғай лайк баспасаңдар жеттілер. Подписка баспағандар. О мен көрпешенің астында көрпенің астында тұрғылай ойнағайсыздар. Да, ойын қызыға. Да, сыва. Білмейміз біздерге сыр бұл. Бірақ келген отелонды жау жер бар. Не өкетті? Яна, да? Бұл состав так күшілі Янаның. Кабыр осы. Не істеп қойдың? Не істеп жедің кабыр осы? Фантом, флексер. Брат, бүгін актив әмі. Да, актив. Актив қой. Просто лайк баспайды. Соғай жаңа. Ойымын осындай қызып, әзетейіп ойнап тоқта мамаларын шығарып қойғай, жұмсағай деп. Өз мамаларыңыз біледі, қайтып жұмсау керек нәрселерді. Кайф етіп атсақ тоқтар жігіттер. Сірә полютка ойып ойнай алмайсыздар ғой. Жартысыңыздан көбі. Мобильный Wi-Fi еле жетіп бармады. Звонок кеп қала бергей жораларыңыздан. Так. Соншалғы бір лайкты қызғанбай отырайық. Жеткер. Не жазып атырың? Өзің бот жота адамдар блоклауға өтіп кетті ғой. Жеткер. Тағы жазып жүрші. Брат, бүгін актив әмеді. Актив жеткер. Go. Әне, тем қарекең бар. YouTube жаза, чоза. Бір өзің қалдың ба, не? Не өкетті? Кел. Команда сағында 5-еу, бірақ өзі 4-ке қоп өтті. Эвелін отелон бар. Бір лайк баспаған. Біріге өлсіз. Мағылсап, бірақ мен лайк басып қойпаңыз да. Болды, ендігі ойынға 5 кил гарантияда сенде, Бақадыр. Жаңғырақта 6 лайк өтті. Бастырам сілер аға. Деп ойлап жатамын да мені қайтып бастырсам екен деп лайкны. Неге баспай жатыр дедім. YouTube связа. Не істейді бір өзі. Так, бас жақта факт болса обязательно көрсем шетер. Қалды көл. Не өкетін еді, сковород не істейді? Адам бар екен. Так, бір өзі. Яқты екеу, как бір команда дейжем. Патрот гейминг, бұл жақта. Нұрхат, тем қаракен. Бұл жерде как үшеу екен да? Төртеу. Фул команда ғой бұл жерде. Жақсы болған екен, мына затты қойып тастаған, жігітлер. Кеп, зона ямы сөйерге бере берді ғой кеше. Қаралпақ сыйла, лайк бастыққа дейді. Білмеймін. Өліп кете бермер ме? Себебі конкурент күшілі жігітлер. Қаралпақ прак. Ойымын әмес қаралпақ прак болғаннан кейін, қаралпақ игроклары болғаннан кейін басқа елдің турнирлеріне қарағанда да күшілі. Жуап жігіттер. Атуан. Қаралпақтың көзге көрінген игрокларының бәрі бар осы жерде. Кім керек болса бәрі бар. Кім жоқ айтыңыз жігіттер. Как Яна Банкай. О, команда есабында 16 килл ғой, Эвилін отелон. Қашынан бер жігіттер. Чоза тағайланған балар. Банкай 8 килл.
Жота 8, 4, 6, 14. Баки өліп кеткен бе? Неше килл? Так, Баки да 2 килл өліп кеткен. Нормальный? 16 килл. Или бар дальше. О, Банкай. Көрдіңдер ме жігіттер? Меніңше Банкай лайк басқанда жігіттер. Одан кейін килл көп. Гарантия. Evil Not Alone қашан басылғаннан бері жігіттер қолдап келеді олар. Evil Not Alone Full. Яна деген команда күннен-күнге көбейіп жатыр. Ойларым зор. Меніңше бұл команда әмесі лайк басып көп кірді ма дейме ойынға жігіттер. Одан кейін ойына ашылып жатыпты. Ана медведь. Граната. Еплеп атсам Банкай әйтеуір. Тем қареке. Да, тем қареке подарок команда емес. Өз алдына өзде олардың да абыройы бар. Бұларда да опыт бар. Майор, Атон. О! Медведь. Медведьте ойын көреміз қазір. Так, медведь. Минус. И Атонды көрмей қалды. Балалар. Кібар нерді тірі? Фокси тірі. Тұрғызуда. Да, бір лайкқа бір килл гарантия жігіттер. Серьезно, басып көрін ғане. Адский сила. Да, жігіттер, адский сила. Как? Жыланлардың ойына шықпай атыр бұл четті бүгін. Бағана қырып атырыңыз қой, не болды? Салып қалдыңыз ба? Десең, өлгеніңізді байқамай өппан жігіттер. Жыланлар зор еді ғой. Бас жақтарда файттар болды, қызық болды. Серьезно жігіттер? Лайк баспасаңыз мамаң шақырып қап жұмсайды, әзеті қойып бар ғой. Сен лайк баспаны келсің ғой дейді. Көрің, лайк баспай көрің, лайк басып көрің. Го, қане. Банкай, Фокси, Фурхан. Как? Кто Фурхан? Что-то. Который гейминг. Біздердің патриотларымыз. Кім бар? Нұрхат келе жатыр. Нұрхат. Нұрхат. Яне. Қайсы команда бе? Құрама команда ұзайым. Жоқ пысады ғой? Не болып кетті жігіттер? Не болып кетті бүгін? Бүгін вообще басқаша ойын. Ена Банкай 9 киллмен тірі еле. Как? Қырланда бак боп қалды. Стенка шығып қалды экранда. Стенка барып жапсып қалып стенаңмен жүрген ғой бірге. Шолып кеттік, не за что дейді. Зиян жоқ. Атуан. Не болып кетті, ана минус. 3-ке 1. Кім алады? Фурхан, Нұрка, Тем қареке. Игрокқа бар екен және. Так, бұл жерде егер мұнай команда алса МВП-на Фурхан алып кетуі мүмкін. Егер 3 ойынам жауып кетсе Атон. Алдына есепті айта алмаймыз. Так. 3-ке 1. Нұрка бар ода. Так, және Атон қайтып ойнап жатыр. Жолып кеттік, не за что, как осал. Кіріп шығаманда уже зона кеп қаған болады. Уже сен үстіңізден уже 2-3 сквад жүріп өтіп кеткен болады. Кіріп шығаман деген уақыттың өзінде. Кім бар? Мерді кім алды топты? Түсінбей алдық қой. Фурхан. Ақыры килдам өз алды.
Жақсы игрок еді. Көзге түсіп жүрген игрокымыздың бірі. 5-8 килл. 3-ке 1 пуш істеп тастай жер ғой. Қырып тұрғанса дейді. Да, 3-ке 1 еплеп алды. Абырой, әйтеуір 6 килл менен тәм қаракен. Evil Not Elon 11-18 килл. Evil Not Elon өздерінің рекордын жаңалады. 16 меді, 15 меді өздерінің рекорды. Банкай 9 килл. Не деген жігіттер? Бүгінгі рекорд так. Көрдік 17 киллдан көрдік адам басына. Как 11 килл. Патрут Гейминг 0. 5-ші орындағымыз. Dam of Hunters 8 килл. Кімдер бар? Ямса ойнақ City 3 килл. Как? Менімше және бір килл қылған, қиямет килл қылған командамыз бар еді. Да. Міне, не за что көріп кеткен жыланаларымыз жақсы ойнап кетір бет. 8 киллмен 13-ші орында жүріпті. Как? Да, я Will Not Elon 6 килл. 20-ші орында 6 киллмен. Так. Бұғаны, как? MVP менімше Фурхан қавалассаң болады. MVP келіп алып кетсең болады. Короче, жігіттер, лайк баспаған кейінгі ойынға 5 килл гарантия аласыздар. Лайк бассаңлар жігіттер, ойыныңыз ашылады, әммесі зор болады. Мен мұны өзім қоллап қуатлап отырамын. Лайк баспағанның амин. Мама шақырып қойғай жұмсақ жігіттер. Телефонларыңызға жолыны кетіп, жораларыңыз қандышки. Подписка лайкларды басып отырыңыз жігіттер. Серьезно. Я серьезно говорю. 3-ке 1 пуш істеп, ID пароль қай жерге тасталғанда, ID пароль Telegram группамызда жігітлер. Go. Лайкларды үйті саймыз. Бұл жерде бәрі қарылпақ кейбір игрокалары жігітлер. Бірінші ойын таусылды. Күніне 5 ойын Низат MVP-ға 60-100 или ямаса пұлын алады жігітлер. Осы жерге ән тасталынады, Telegram группамызға ән тасталынады. Әмме жақта отсаңыз болды айту. Біздерді көріп тұрған жер болса, көріп тұрған болсаңыздар, ойымында сөйге тасталынады. Жаңа гәп жігітлер. Мамаларыңыз ойымында PUBG ойнақ отқан кезде, лутларды қылып қойған кезде, әмме жайғасып болып, енді атсамын деп отқан кезде мамаларыңыз жұмсағай жігітлер, кайф етейіп. Лайк баспасаңызлар. Аумин. Telegram канал аты қандай? PUBG. Қарақалпақстан киберспортта сондай. Как тасталынады әммезе. Қараңыздар. Ойымын тастап беремен. Міне. Бір. Сөйтіп. Мамалар жұмсағай десе, мамаларыңыздан қорғасылар жігітлер. Серьезно басасар, лайкты. Болмайды ғой. И одан кейін UC сервисімізден бар жігітлер. Ең арзан, Өзбекстан бойынша. Ол гарантия зат келіп көрсеңізде болады. Пайымыны Қарақалпақстандікі болғаннан кейін ол анық сенімлі. Звоны кетіп сөйлесеңізде болады. Телефон номер бәрі жазылған. 50 мың сом РП. 340-100 түседі. Басшақта 320-325 түседі. Бізде 340-100 түседі. 50 мың сомға. Өзбекстанда ең арзан UCR5. Go. Бір отырғанда лайкларды көмбелетем жігіттер. Қарақалпақстан үшін пайымыны және басқа аккаунттан кіріп, және лайк бассаңлар. Топ 3 анық қой жігітлер. Анық қой. Гарантиясы менен. Қане мамасынан қорқатылар лайкларды үйеміз жігітлер. Бәр мамасынан қорқат. Және бір айтайын ба жігітлер сіздерге. Кайф етіп ойнап отырасыз ғой. Папаңыз кіріп жат. Порсат деп па. Яқ ол прикол. Ол вообще страшный жігіттер. Одан қорқасыз ғой, анық қой. Ай, яға ритба, румейт. Ол мен үшін бес ол. Сен өзің мамаңнан қорқасың сен. Бір лайк, бір подписка. Да, мамасынан қорқатылар жігіттер. Лайк басып жатыр. Давай папасынан қорқатылар және басамыз. Папасынан қорқатылар бар ма? Лайк, подписка, го. Как? Анау жат деп, сөйті өшіп, ойлаңыз, салмен қып кеткен папаңыз кеп. Кайф түсір алмай қайсылар, кайф ет алмай қайсылар жігітлер. Пайымында кайф, себебі бұл жердің әммесі Қарақалпақ игроклары жігітлер. Ешқандай не жоқ, басқа елдің игрокларының кемісімізім жоқ, әммесі зор ойнайды. Именно әзір екінші ойын ашылып атыпты. Да, бастық. Сен уже кейінгі ойынға 5 килл гарантиялап алдың, Бақадыр Жұмабаев.
бастық қой дейді. Да, рахмет жігіттер. Сөйтіп бастырмасам баспай тұрсылар ма? Да, бүгін мама папалар үшін жігіттер. Как? Шайын ба? Так, ашу керек. Сен маған ашаман деген ғой. Қайдасың сен? Біздің братчик бар, қазір ашып береді. Га, мен шақырың керек болса маған жайында. Да, қазір ашылып жатыр. Ойбай, сонша друзья келіп жатыр. Да, бәрмесі друзья қабылдап қойыппан. Бәрі менің друзьямда ешқандай не жоқ. Бәрі Қарақалпақстанның игроклары жігіттер. Да, лайк басқандарың бәрі үшін рахмет жігіттер. Әммеңізден мама папаңыздан қорғады екенсіз, қорғап жүрің. Құрмет етің. Как? Бля, 18 килл дейтін. Да, көрдім. Evil not Elon игроксың сен. Айырныз 18 килл. Бірақ минус па? Топ жоқ бірақ, жігіттер. ID пароль тасталынып отырыпты қазір. Как турнир, как өтесің мынау былайынша ойын. Мынандай. Го. Короче, мен топ 1-ге себебі қылы бәрі тартым телеграмын жат. Подписка басып отырған екен. Қылардың бәрін тартып, телеграмнан жазып, подписка басып атырған екен дейді. Да, айттым ғой, бақады топ 1 алған сен бе жаңа? Сен командаң ба? Да, лайк, подписка басқалар серьезно. Хотя бір күнде бір мәрте топ 1 аласар деп болып кете берсең, а? Ең күштілер алады, бірақ үміт сіздермен бірге болады жігіттер. Қойымын өзім қолап отырамын, һәм мені түсіруге, һәм мені алып көрсетуге әрекет етіп отпан. Мен тоқтамаймын. Именно как және стрим қыламан дейтіндер болса, жігіттер, стрим қыламан дейтіндер болса, өзім түсінік беремін жігіттер. Қайтып баслау керек, өзіңіздің бар жатыларыңызбен айтыр. Сенде мынандай зат бар, мынандай қыл, түсінік беремін, ләжі барынша. Так, 642 группаға тасталынды. Менімше айтыр қазір. Стрим баслау, тек әрекет болса болды жігіттер. 642, өзім тексеріп көремін. 91-88. Так. Қазір. Чуть-чуть. Кірдім ғой мен ғой, қазір. Уақыт жазылады. Бірақ екінші ойын, 642, 19, так бәрі жазылған екен. Және мен копиялап көмбесін жазып, одан кейін экранды ашамын жігіттер, қазір. Go, лайк баспаған, лайк. Go. Кім ұмытты, жігіттер, лайк басуды. Және, лай. Как? Сол жаңағыдай жігіттер.
айтатын гәп көп ау. Қайсысын айтсам екен деп отыр ғой. Турнирді скоро тездетеміз. Қане мынандай жазылды. Да, мен де тастап қояйын сен. Жақын екенсің, Левенқов, молодец. Как? Келіп кеттік қой. Бірақталас суақ. Тасқар еконды жазылды. Айде жазып бір прожектор. Оны жазылды. Мияқта кім жазып қойды телеграм? Окей. Мияқа. Как? 22-22. 8. 3, 4, 7 мияқа. 7 минутқа. Да, уақыт қойылды. Амизат болды. Ма, YouTube. Давай сөйлесеміз, жазамыз сіздер. Не сұрауларыңыз бар? Оған да сөйлесеміз. Қане. Өткенде азыр бірінші ойында не қылған болсаңлар, мәселен, не десем бар. Қайырда файт болды, көрсеңіздер болады бізге қайтарып. Амизат алып беріп әрекет еттік. Коммент жазбаған ойын ашырмай бот. Біздің бот ақылды ғой. Біздің ботам жамалап отыр ғой. Лайк баспағаларда. Да, лайк басқаларын бәршесін. Үміт Ярбоғай. Күніңіз жақсы өтсін. Как? Уже 65 игрок жігіттер. Елі 6 минут уақыт бар. Го, қыралмай қалас қазір. Кім лайк баспады жігіттер? Го, лайк басып жібереміз. Подписка баспағалар, подписка басамыз, ұмытқалар. Го, как ярым сағаттың ішінде 49 лайк. 50-ші лайкты кім басады жігіттер? Актив зор болып тұпты. К вами? Да, актив зор, актив бомба. 50-ші лайк кім о жігіттер? 5 килл, как 6 килл гарантиясымен жігіттер. 6 килл гарантия алысыр. О, 50-ші лайк кім о? Қалай, брат, денсаулыққа жақсы ма? Орынбасар Пахратин. Да, зор жігіттер. Денсаулық зор. Құдайға шүкір. Жүрме сала деп. Қаралпақ села, да, Нұрдәулет, Қаралпақ села жігіттер. Қаралпақ кейбір игроклары бомба ойын көрсетіп отырыпты. Мен бастым, Орынбасар Пахратинов. Да, сен гарантия 6 килл мен шығасың қазір ойында. Некін қандай? Тексеріп көреміз қазір ойын тоқсығаннан кейін. 79. Или как 20 игрок смело үлгереді. Кіріп, бірақ 5 минуттың ішінде жігітлер кіралмай қалалар. Кіріп үлгерсеңіз, команда орында қалмай қаласылар. Гүлайым, қарындасым, рахмет саған да сабақлармен жақсы оқы дейді. Гүлайым, лоббидегілерге үміт. Ол менімше қыз бала емес, мамасының аккаунттан кіріп отырыпты. Мамасының телефонынан кіріп отырыпты. Сол баяғы аз етіп аз праққа кіресілер, ойнайсылар, лутлайсылар, әммезат алғайсылар, дроп лутлағайсылар, туржинал лутлағайсылар, как әммезат қолданса боғай, 8-лік, 4-лік, прицел әммезат түске қолданысқа. Ал бірақ, атысуға келген вақытларда жігіттер лайк баспаған, подписка баспаған, коммент жазбай, қолдамай отқалар жігіттер. Ал сол уақытта мамаңы шақырып қойған жігіттер. Мамаң жұмсағайда аз ет. Оның үшін мамасын қорғатылар. Го! 14 слот. Местерді кек қылып жіберсе, бір адамымыз кіре алмай жатыр. Пайымында менің моделім қарап отырыпты. Егер 3 тегі бірдей болып қалса, сол жерге бір игрок барып қалса, онда кек қылу мүмкін. Тегі бірдей жерге бармаңлар жігіттер. Го! Как нандай, как ендеген неге біздің дүмейлерін бірізбен шығарпаса отырсаң, ешкім шығарып атқан жоқ, жігітлер. Біліп отырмын, Гүлайым Абдағапарова. Себебі
Кішкентай жас балаларымыз ham кіріп отырыпты. Жас игрокlarımыз ham келешегі бар бұлар игрокlarымыздың. Бірақ жігіттер, сабақларыңыз болса, сабақларыңызды таярлаңдар. И одан кейін смело 9-ға дейін үлгересіздер. Себебі біздер я 7-ге, я 6-ға қойған жоқпыз, 8-ге қойған жоқпыз. 9-ды күтеміз, 9-да бастаймыз. Әмейін адамдар, игрокlarımыз 9-да күтеді. 9-ға үйретіп қойыппыз. Бірінші сабақларымыз сәлемшілер. Жолдасбаев, Амалик зор. Да, зор жігіттер. Біздің 14 сәт мистер қыз бердің, ондай затларға бізге қызық емес жігіттер. Ондай зат болмайды. Болды, басап жіберді. Давай, удачи. Қане. Дауыс тексереміз. Как? Шүкір. Құрхан деген игрокымыз меніңше МВП алды. Жазып отырып телеграмнан. Да, саған МВП салынады. Бірақ стримді осығаннан кейін именно жазып қоясың. Құрхан болсаң. Сен Құрхан, как именно сол аккаунтқа салынады, МВП алған аккаунт, мен оны тексеру. ID бергенмен тексеріледі жігіттер. Алдаймын деп ойламай қойың, бір-екі адам келіп алдай жақ болды. Мен сіздерге жас бала емеспен, әмме заттың ақырын ойлап қойыппан. Har күні MVP алпыс юз, әрбір ойын үшін ойнерам болады. Просто актив көтеру керек жігіттер. Қанпа игрокlarını жинап алу керек. Әммеге белгілі болып, өтпесе о турнирдің не керегі бар? Қаралып сізге сұрау. Қаралпақлардан қалығы болды ма? Да, болды. Мамамның ең кішкентай сіңлісі еу дейді. Еу, ондай зат жазба, сен левин қау, зат жазып жатсың. Сен лишний зат жазып кеттің ғой. Так, ондай болмайды ғой, левин қау, ондай затлармен ойнамасын. Прикол десе асыр жібердің ғой. Так. Как? Екінші ойын? Го. Кім қаяққа түсті? Байқамай қалдық. Енді қарап шығамыз. Evil Not Elon бар. Кімлер бар? Не жерде? Неше команда? Темов Hunters бе? Ойбо. Evil Not Elon, Ақсақал, ТХ, Темов Hunters игрока. Қоңыратқа тиісі. Енді Rocket. Let's go. Еще жігіттер. Канал, телеграм каналымыз, емесе группамыз әмес сіздер үшін жігіттер. Анық әрекеттің тоқтамай атқан игрокlarымыз болса, мен жақыннан танимын бәрін. Мені де танисыздар. И сіздерге тегін массағат келіп, өздеріңіздің командаңызды күшейту үшін набор тастасаңыздар болады. Орынбасар Пахрадинов. Да, рахмет жігіттер. Анау маған жазып атыр дейді. Да, кешірім сұрау жақсы шығар сені. Ондай зат жоқ. Нет. Так. Жігіттер. Ол емес, басқа біреу жазған шығар. Рокет, спиди. Юпитер. Лок. Рокет өзінің командаласы. Өзінің ағасы, інісі. Өзі бір застапты. Оны етілдер Evil Not Elon. Рокет. Шаттың ағыр. Рокет енді сені жейді. Еще темейтілесіздер ма? Және файт басы жақта болса басы жақтарым алып беріледі жіктер. Го. Кәс жасик. Қане кімлер лайк басып еді? Солар килл гарантияланады қазір. Менше кәс. О, базнок. Чо? Рок, как мындай. Еще.
Алып бере алмайбыз. Так. Nerede байқап кетейік. Капитан террор бақылауда. Бұл жақта ТХ бар. Сақал. Как? Журналдар. Че за? Мықты ешкім жоқ қой. Да. Общага. Фантом. Фантом сағырып қиын ғой. Бір өзің жүрмеу керек та соң. Артефикс, Дакон, Құдияр, Вип, Фол. Себеп. Сасори, Вип, конкретник, Фол жігітлер. Да, енді күшейеді. Енді шығынған алдынан Виптің келіп общагадан таусаңыздар болады. Әр ойында ақсақал нокмияқ бұл жақта. Так. Бот десе ботау ID беріп IQ беріп тұрайын қарызға дейді. Кімге? Кімге айтып жатсың? Қандай атың сенің? Жоғызда пинг жоғары. Даже менде де. Бірақ менде қатып отқан жоқ ма? Себебі мен әуелденемін. Бір өзім қарап отқаннан түспейді маған нагрузка. Пинг қанша болса аям. Sunset. Не істедің өзің как спидей? Го, қане. Токсик. Орынбасар, Фахраттинов, лобби керек емес па дейді. Яқ, себеп хаммезет ойлап қоямыз. Күндіз мәселен өзіміздің как групп бар. Пайманды маған түсіндірме, бұлай өзіміздің пікір алмасатын жеріміз бар, балаларымыз бар. Солар өзі очередь лобби ашады. Сол үшін мен өзімнің балаларым қайда деп іздеп отырғаным сол. Уже прак басланбастан алдын сол машатына. Енді ол зат басқа зат. Маған телефон үйретің ілдімас. Да, үйретемін. GFX tool ал? Болды. GFX tool. И кадрда түсіріп қойың. Супер плавно деген режим бар. GFX tool. Мен сізге тастап беремін. Платный версиясының соң бесплатный қылып қойған жігіттер. Соны алсаңыздар болады. Kingspower. Телефонларыңыз қандай негізі? Неше FPS? Вейп. Интернеттен болса ал бұлма пайдасы жоқ жігіттер. Егер интернеттен болса жақсы жайласпаған болсаңыз интернет қоршаған орталығыңыз короче. Так. Эдвин. Және файтлар қайда болатыр? Қайтларда болатыр файт.
Спиде мына жақта. Бір өзі. Молот. Так. Қашу керек. Эх. Бұл жерде банкай бар ғой, банкай. Киллерді үйтіп тастайтын банкай. Қиын ғой, спиде. Квами, жетем Квами, сен атың что-то YouTube Квами қылып алдың ба? YouTube қыла бермең, жеттер. Өзім контент мейкерде өзім айта аламын. Маған хабарлассаңлар. YouTube как ссылкаңызды Telegram группа каналға ем тастап бере аламын. Официальный бастасаңлар, Қарақалпақстанның несі. Бір қарағаннан бұл Қарақалпақстандық екен ғой дейді. Айта алатын болсақ, несілерге. Сол каналыңыз YouTube бар или Telegram как. Әмесін өзім реклама қылып бере аламын. Тастап бере аламын да. Ешкім хабарласқан жоқ жетті соққа дейін. Ем, не істеп жатсың сен? Тобақ. YouTube Квами. Ебать. Сізден көресіздер ма? Я бір жерде отырсыздар болса, екі команда болсаңлар. Ой! Vape Artifacts. Go, лайк жігіттер. Өліп қалғандар лайк басамыз. Коммент, подписка. Сіздер неге өлгенсіз айтайын ба жігіттер? Лайк баспадыңдар. Бір лайк. Келесі 2 ойын бар еді қапылғанда. Как минимум 2 ойын бар. Және мүмкін 3 ойын. Себепте істеп жатпыз. Сол уақытта қызып жатқан кезде мамалары жұмсақ айда азет жігіттер. Вейп клан игрока. Фул. Қалкөл. Как? Жетлі қайсы районнамыз? Қайсы район көбірек қане жазамыз көп? Қай жерден қарап отқалар көп? Құдай сұрвенсіз мо? Кім қай жерден? Яр. Телеграммай опрос жүрмін, бірақ мына ютубта онлайн опрос. Мен өзім білгім деп тұр. Кім қайсы районнан көбірек? Қайсы команда қайсы районға тиісі? Қайсы қалаға? Бәрлі сквады сықыл екен. Evil Not Alone игрокларына қарсы. Аға кап. Ол да күшілі игрок деген мен гранатқа түсіп жатыр. Қанлыкөл, Вип, Сила, Терекс. Да, Қанлыкөл. Илхам Қанлыкөл. Қараөзек, заманда. Так. Да, Қанлыкөл білдім. Неге білмеймін, что-то. Вспомним как. Да, ондай зат істеген жоғым мен, не? Біздің бот жазып алып күшіп жатыр. Қандай бір жаман сөздерді қойбен, бірақ тұрып жатыр біздің бот. Және жазамыз, қайсы район? Қараөзек бар екен. Қанлыкөл, Қараөзек болғаны ма не? Мен өзімді Қанлыкөл районынан ма жігіттер? Қараөзек бар, Қараөзек Сила деп келді бір игрокымыз. Да, Қараөзектен бар болғанда. Қайсы район жігіттер? Қайсы районнан көп біз? Инке страйндер, Пахан. Қайсы Пахан екен? Оны баяғы. Кім еді? Осы толы ма? Біреуді құлақлаған Пахан ба? Кім еді? Маған топ беріңізші толы ма? Бір игрок бар еді ғой, Пахан деген. Турнирге қатынасып.
өкпелеп қалып. Как? Қанлыкөл села, да? Қанлыкөл села жігітлер. Басқа районларымызда села мекен көрек қане, қайсы район? Неге Қанлыкөл села десе бұлаққа тыға береді? Мен өзімді Қанлыкөлме жігітлер, ондай өзім қорқып бот істеп отырып білмеймін. Как өзім әзіл үшін. Светі бірдей болса атса ма? Басаға ма деген? Бас! Міне бас. 13 клан игрока. Бұл жерде барлық күшлі игроклар шәмленген жігітлер. Қайсы район? Қане қайсы районнан бар жігітлер балаларымыз? Мойнақ. Да, Мойнақтан баршылық. Бірақ қанша екен білмеймін жігіттер. Басқа районның одан да көп болуы мүмкін. Қараөзек, Мойнақ, Қанлыкөл. Бұған ма не жігіттер? Go. Ля, мен лайк бастым, бір келісін алмадым дейсіз. Қызғанбай басу керек жігіттер. Мынау. Винсмак. Чо да, мына индийский кино болып кетті ғой жігіттер, ондай. Фармия өтіп кетіп болмайды ғой. Не өтіп кетті, қасына өтіп кетті ғой. Ебать. Нахуй. Не өтіп кетті, сонда жылалармен. Дәстің бәрі шықпайым ше, тек Винсмак. И одан кейін. Жыла мен 13-ті байланыс бар мен білемін. Стрэнджер. Жыла. Да. Давай. Стрэнджер давай. Қараөзек мен тек дейді. Достыларын шақыр, сол үшін көбейді да балаларыңда. Самандар. Шауып кетті ғой бір крыса дейді. Мен серьезно айтамын, сен лайк баспағансың, содан кейін. Подписка баспағансың, коммент жазбай кетіп қағансың, мерси. Біреуін кеміс қығансың сен. Әне? Кәмсі. Қараөзек, Мойнақ, Қанлыкөл. Как біздерге актив болған именно сол 3 район екен. Басқа район жоқ па жігіттер? Тақтау көпір мен. Вай, бұл левенфа. Тақтау көпірден зем ба? Тақайта шық көзелді көрші. Молодец. Дүнияны арық шеті деген дейіп жатқа оны, тақтау көпір деген. Қарылпақстанның ішіндегі деймен да. Болды. Жаңа бастым дейді. Мерсе айттым ғой, мен сен ошибкін біліп қойдым ғой. Енді ойнап көр, енді хабарлас. Тегейлі, вами. Жан-жақтан жиналғамыз жеті әне. Қанлыкөлем. Халқы аз болғанмен кішкентай жер емес. Әммеміз білмеміз емес. Әмме жан-жақтан жиналған. Әммеміз Қарақалпақ үшін жүріппіз. Қарақалпақ села. Негізі үшін жүріппіз. Қарақалпақ села емес. Бірақ жауып кеттік дейтін. Қандай? Біздер файт қызық болды. Бірақ дейсілермен. Бағауып кеттік. Сен де сол ғой, дәулет. Бір подпискіге бір лайк баспағансың сен. Коммент жазбай кетіп қалдың да. Содан кейін ғой. Туған жерім ғой. Өзің өтсіз қазір. Қандай да? Бір зат туылған жеріме бір зат бар еді, қандай да? Қандай да? Ұмыт қалдым мен жігіттер. Кім есеті алады? 13 базнуак. Стрэнджер. Бұлар жаңа школда атыспай жүрген командаларымыз ғой. Общагадегі файт қылып қойылар. Вейп. Азаннан бері жүрді вейпелі. Общагада туылып өскен бұлар. Артефекс үшкел. Бірақ құдиярдың минус. Го. Мен Мойнақ. Тақта көпір.
Қараөзек, Қанлыкөл. Сондағы 5 районнан бір ба? Болғаны ма? Басқа районнан жоқ па не? Қоспағансың ғой дейді. Қалай мен білмеймін мұндай затты. Ана қоңсар деген кинода айтатын. Ол бассы зат ол. Бұяқта көзі V. Қане артификстен ойын көреміз. DVS. Екінші автоматым бар емес пе? Ескес пе? Бизон оңыз. Ой, бизон. Қанық қой ұрон жоқ болса ем. Басына атсаң әйтеуір өледі ғой. DVS деп тұр ғой. DVS атсам деп тұр ғой. Кімдер бар? Кімдер бар? Энке Stranger. Roommate. Кім бар және? Кім бар? Уа. Бак. Минус. Және. Артефикс. Қоймайды артефикс. Бас жақта жылаулар файт қылып атыпты, көре алмайпыз. Идір ажинязың көрсетсе брат дейді. Идір ажинязды көрсетсе брат дейді. Ондай ойыншы бар ма? Білмеймін ол. Брат, har күні стримімізға лайк басып атырман, друзьяны қабылдаң дейді. Друзьяны қашан қабылдамадым да, өлет Автокадиров. Сен значит тастамағансың да, басқа біреуге тастаған шығарсың. Мен әмме күнді қабылдап қойған жігіттер. Күнде қабылдаймын. Ей, мынау граната ғой. Чё за хуйня? Как? Және. Го бүгін. Сразу 100 қыл жіберек. И одан кейін 200 деймін деп. Как? Низика, Леди Цеза, Квейн. Чё за... Және кімдер бар? Кімдер қалды ойындарымызда? Идір. Мұнда ғой Идір ажняз. Міне заказ. Міне, го. Да, әне біздің ботом ақылы жетілі көріне ме? Коммент жазбаған. Бот бұл өліп баға дейді. Феникс. Бля. Дәулет, бұқ ойнап болдың еді. Да. Жетілер, го. Клауд 9 фамилияды көрсетсе. Жәмшет. Көрсетпеймін. Саған көрсетпеймін. Сен сәлем бермедің. Соған көрсетпеймін саған. Нере жасайды оғады. Как? Жерде балалар жасылай өліп кетіп атырыпты. Бір лайкты қызғанып. Гранатаға түсіріп атырыпты едіге. Қарапайым қарекен игрокка. Чё за как? Уже естасы тығылбағанский. Ешкім жоқ бәрібір. Едіге иппен жүр. Әліғам, чода білмеймін. Сен есемесің біздің бот блогы өшіпсе береді. Білмеймін, неге қазір как бәрін ойлаймын. Еш өкпелеме, оны өзім түсінбетін Илғам. Ешкімнің сообщениесін өшірмеймін. Ауа, ойнап болдым, Илғам. Өліп кеткеннен кейін. 5 секундтен жаза аласың, Илғам. Бот қатты ақылы. Как? Едіге? Флуксер. Келдіңіз ба, жігітлер? Көруге PUBG-де. Айттым ғой сіздерге, лайк баспасаңыздар, өліп кетесіздер дейді. Вип атысып атыр, соны көрейік. Қай жерде вип атысып атыр? Да, вип атысып атыр. Елі дауым болды. Дакон.
Нок. Бұл жақта және кім бар. Фикс. Жақылауда. Поддержка командасы үшін. Да, еслеткен үшін рахмет. Вейп атысып жатыр екен. Қане. Да. Вейп. Кайып түсіріп жатыр. Азит ойнап жатыр бұлар. 9 килл. Апшаганы бермеймін деп тұр ғой. 6 килл. Артефикс. Қайсы команданың бәрі лайк басып жатыр менің жерлер. Лайк басып қалған игрокların бәрі өліп кетті қарай жерлер. Коммент жазбаған я. Подписка баспай көріп отырыпты. Мына өлгендердің бәрі. Солардың ішінде барсыздар ма деймін жерлер, ә? Көп басамыз. Абды салам бердім, алмадың ғой. Қашан бердің мағынайын? Мияқты берген екенсің ғой. Солмайдың, брат. Қалайсыз? Амансыз ба? Шүкір ғой, бәрі зор ғой. Жәмшет, қалайсың, інім? Аман ба? Енді қарап отырмын ғой. Ондай нем жоқ қой. Еще өзгермеймін жігіттер мен ұлман, когда. Шүкір, өзгерлі болсын Жәмшет. Калаут бір зат дедім бе, жаңа қаттыңмеді. Одан кейін заказ қабылдаймыз. Бірінші сәлем беріп ке. Оған де өлі алмауын шашын, заказ берген игрокың. Қайда еді? Жак. Жоқ онда игрок, Жәмшет. Да, біздің бот тілеп атыпты. Баршыға жақсы ойлар көрсетуін есіп етсін. Так, кімдер қалды? Артефикс және Нұрқат Про. Нұрқат Про да жақсы игрок. Көреміз, алып береміз. Біздерге жақсы. Випті атына лайк, Терекс. Үмет, ілтимас істеді. Сонда сен күніме випті ойын қара отырсам, випті көрсетпесен жақсы. Жақсы, өкпелесік. Бар, қазында өліп кетті. Сондай ма? Байғамаппан. Кейінгі прак, Мирамар болсын. Мирамар дейсілер ме? Көрек қане? Мирамар ма? Қане дауыс қоям жейтілер. Мирамар, Ирангел. Қайсы карта болсын жейтілер? Go. Мирамар. Yani Miramar üstte var mı sizler? Erangel. Dek. Erangel. Weekend dedi. Bilirmiş. Nasıl adayız? Dek. Tamaz. Telefonu kapalı. Yürütüm. Like password. Да, yürütüm. Sen bana Telegram'a хабарлас. Как? Банкай минус. Ойындан қарай жүрдір ғой. Маған хабарлассаңдар. Рипа деген Телеграмда. Өзім как кітте опытын үйретемін. Кітте осы бізге нормальный жәрдем береді. Кімді жайласқан картада? Рэнс. Жатырсын қараңғыларың. Бәрі бақылауда бұлар. Міне. Жоғарда. Мистер. Сен полный көріп тұрсың ғой, мистер. Вейп қайда? Вейп. Сасуари. 10 килл бұларда вейпте. Эрангел. Мирамар қызық болады. Да, Мирамар қызық болады, бірақ жеттер погода бір өзгертейік пе? Бір ойын өзгертіп алайық па? Да, Мирамар қылайық жеттер. Тут, да, Мирамар бұлт бар.
Да, Бахадыр Бабаев, сен комментіңді оқып үлгердім. Біздің бот арасында бір сондай қырсықлығы бар. Өшіп сабады. Мирамар. Давай, Мирамар жеттер. Телеграмда ұрсат қалар. Прямо ана қатарға жақын чемпионат болдық қой. Кейінгі ойны қандай? Португалия ойны бар, соған билет беремін жерлестерге. Так. Фурхан топ 1 MVP алған игрокымыз және ала ала ма? Так. Так, oyun görüyoruz kız. Брать, оставляет никтен, друзья, то самое каблан. Болды, каблаймас. Как Эрангел, дұрыс Эрангел байланысты. Яқ, Эрангел емес. Мирамар. Жин карта, Мирамар жеттер. Кинос. Гранатамен тепсады. Кэр Макс. Так, тем қарекең топа дейін. Кімдер бар? Ұстан кейін Мирамар, братлар. Кімде карта жоқ болса, пубыққа кірін ал. Кіріп алың. Да, Мирамар. Мирамарға тайранамыз. Так, жазамыз күппаға. Мирамарға. Так. Го. Қане гым. Лайк, коммент баспай көріп отырыпты. Қаралпақ кейбір спортсмендерін қолап отыр жігіттер. Қане қолайық жігіттер. Брат, Каракин. Қақтан Каракин? Каракинге симаймыз ғой. Мына қалықтың бәрін көріп отырсыздар ғой. Санок ешқашан болмайды жігіттер бізде. Санок мынандай болады. Буткемп ойыным таусылады ғой. Таусылғанда, бір 12 емес, бірден кейін давам етіп отырсақ, сол кезде по кайфу реакцияларыңызды көрсетесіздер. Реакция көміліп қалған үйірқыларымыз болады ғой. Солардың ойларын көреміз. Ол ойыншылар именно мына өзіміздің практикта ойын ашылмай жатқан ойлар шығады, сол кезде нормальный реакция көрсете алмай жүрген үйірқыларымыз бар. Буткемптің иесі как 5 килмен тәйім қарекең топа дейін. Фурхан командасымен как МВП алған игрокымыз алдың ойында МВП салып береді. Бірінші ойында алды. Жазып қойды как, және соның командасы топ 2 болып қалған осы ойында. Бірақ жақсы. Стоп, как 12 килл. Қайсы команда десек болады екінші ойнаған команда? Үшінші команда Веб. Общагада как ойынның басынан басылап ақырына шейін Общагада тұрды, ұстап берді Общаганы. Молодец. Веб командасы 10 килл жігіттер.
және бұл команда Evil Not Alone, Малта, Конрад Esport, Pro, солар құрама команда. Бұлар 7 кел. 5 кел менен СВ, Флуксер, КР, Каза, так, Сеза, Тема, Фантас, 0, как. Және қайсылар бар? Көп кел қылып тастаған командаларымыздан. Жыланлар, не болып қалды? Жыланлар, ойынларыңыз ашылмай жатыр сілердің. Басы епіліп көтеріліп жатсыздар. Фул ашылып ойнап жатсыздар жігітлер. Да, хаммеңіздің ойыныңыз бар, мен білемін сілерді. Дерлі Сквадес, Винсмок, 1 килл. Нихуя себе, 13-ші орында. 14 килл команда есабында. Бір өз 10 килл есеп тастаған. Дерлі Сквадес игрока. Бэклана, 6 килл. Эмса, 2 килл. Так. Енотылын как болады? 4 килл. YouTube. Жігіттер, YouTube қылмаң, ләжі болса. Себебі, өзіңізді командаңыз қалаң, контент, как навалап контент істеп отыр деймін. Расыл етіп, брат қыпшақтан кейін қалпақ стрима дейді. Как? Мен қыпшаққа вообще байланысым жоқ, жігіттер. Серьезно. Қыпшақты айтпаңшы маған. Ілтимас сіздерді. 20 минуттан бастанда. Юмор ашық емес, ілтимас ашық болғаннан кейін айтамын, брат. Да. Әрекет етеміз. 3 килл как 0. Так, көрдік, тем қарекең топа дейін, МВП. Алған игрокымыз жазамыз. Ең көп килл қылған игрок Винсмок. Дакон, ең жақсы игрок екен. Да, достойный себебі. Апшаған ұстауға масықты емес. Ақыр қантөксесі, ақыр киллді алып отқан игрок Макс. Тем қарекең. Так, сен айфон, мынау, қандай, как. Как жігіттер бірақ басқа команда шақырып жатыр. Как? Білмеймін. Маған жігіттер, группада біреумен сөгісіп, өйтісіп. Брат, мен неге шығарып жібердің? Мынау, маған өтірік ауышып болып келмеңлер. Чатыма жазбаңлар өйтіп расы жігіттер. Расы. Не зат ол? 80 кәплерді айтып. Не зат ол? Өзіңізді понятие жасап алмаңлар. Мен алдыма өтірік ауышып болып келмеңдер. Қордан қорға шығарып жібермеймен сіздерді жігітлер. Расы ғой. Не істеймін сіздерді шығарып? Просто так, андай сөзін шақпайтын сөздері бар. Да. Мен кімнің таныс болсаңыздар, кім болсаңыздар, андай 82 апқа айтып, емеса біреумен айтып қырылып атсаңлар, емеса біреумен жорағызба, сөгісіп ойнап атсаңыздар, маған қызық емес. Ондай балалар керек емес маған жігіттер, расы. Ондай ол үшін жоралар деген группа ашып алың, сояқта хаз етіп сөйлесің жігіттер. Қайтып сөйлесің, сөйтіп сөйлесің, менің қызығы жоқ маған. Давай 70-ші лайк. Одан кейін MC кланына келетін болсақ, брат, MC авасын қоймадың ғой ютубқа, кеше хабарласып едім. MC Мойнақ Сити клан аватаркасы мен қоймаймын ешқашан. Қоймаймын, мен бір жақта көрдім. Себебі, ана Қыпшақтың каналында бар екен сіздердің неңіз. Қоймаймын, маған Қыпшақта араласатын Қыпшақты ойнайтылар. Никогда аватаркасын қоймаймын мен, жігіттер, расы. Керек емес маған ондай игроклар. Кетемен сіз кетің. Или мына пракқа кіріп ойнап жүргендеріңізге шүкір етің жігіттер. Расы. Как және жазылды зорға. Ілхам, как жаңа жазылған сөздердің ерлап қалды, қандай сөз жаздың сол? Сондай сөздерді блокқа тығып атып, как 5 секундқа блокқа тығып атыпты біздің бот. Сәл өзгертіп жазсаң жазылады. Серьезно. Осат неге тығып атқанымдан білмеймін. Соның бәрін настройкілеп шығамын. YouTube үшін бот жаратып қойған. Брат, YouTube'дан ақша табасыз ба? Или озатқа жетпедім, себебі өзінің шарты бар. 4000 сағат, 1000 подписчик жинауым керек. Или бар. Әрекеттеміз. Прак қашан ашылады, брат? Брат дей бермей қойдымыз. Ашылатыр. Азда ашылып атырыпты жігіттер. Дұрыс брат дейді. Да. Go PUBG. Да, PUBG басам сәзір. Сізбен ойнағанымызға шүкір. Ойлаймын, қалай ол сізбен үшін? Мен сізде адаммын ғой жігіттер. Просто так азғандай харекет етіп жатпыз. Пароль көтеру үшін. ID пароль қазір ашылған болу керек. Біздің игрок қайда?
Так. Кімдер бар? МС шығар. Олайман, бірақ аватаркыңыз қоймеймін жігіттер. Да, братым сам ғой. Әйтеуір көш қойып қаласаң сен жайбыш. Сол кіреді. Көрейік қане, эксклюзив кіреміз дейді. Кеше 2 қол. Да, қазір бір. Не десем бар? Бір күнде 2 мәрте топ адин алу қиын жігітлер. Так, телеграмны жазып жатыр. Так, ойын аш. Да, ашамыз жігітлер. Чуть-чуть жду. Жду деген, күтеміз деген. Так. Қандайсың? Бізден үйірқамыз қайда? Арасында. Так, қазір. Как? Қазір. Неге атпен беріп атқан жігіттер балаларға? Себебі отказ етіп отпан бір ниетті. Себебі мен тезірек прага ашуым керек, балалар күтіп қалды. Одан кейін мияқта ютубта жаза берсеңіз де болады. Стримнен бөлек. Хабарлассаңыздар, ойнаймыз арқайын паблик. Стрим уақытында ешқашан PUBG ойнамаймын. Өзім лобби ашып берейін ба? BR PUBG сен жақыннан алмай дегенмен жақынлассаң, жақыннан хабарлассаң ашып беретін адамдар керек. Бірақ жақын арада неғамыз андай. Так, турнирдегідей, турнир үшін неғамыз жігіттер. Андай тиян бір зат дейді ғой. Кіммен атсат қалаңызды білмейсіздер, ләжі болса. Именно стримнен келіп қарып арасаңыздар болады. Ол кезде. Бұлайынша атсат уақытта кіммен атсатсыздар қызық. Білмейсіздер, сыр болып қалады. Біріншісінде ұмытып қалдым не дегенде дейді. Еш жан жоқ ылқам, жаза берсең жазылады. Бірақ кланға набор болып жатыр ма? Кланға, әмме кланға набор бар. Қайсы кланға кіресер? Айтыңыздар. Үміт. Так. Бәрімен жақыныз сөйлесатпыз. Удачи. Әмеге жақсы ойлар көрсету несіп етсін. Бірақ білмеймін дейді. Мына бот не еріп шығарды. Өзі сен Бақадыр және бір баланы өзі үшеуіңіздің жазғаныңызды кекетіп отырыпты. Өзіме хайран қалыппын. Қаралпақ сыйла. Да, қаралпақ сыйла жігіттер. Так. Біздің балаларға айтан кетіп қалыппын. Чода телеграмма да қой смс келіп отырыпты. Так, аша алмай жатырпан. Так, успеть deyip кеттім дейді. Айди тасталады қазір. Го, лайк баспаған лайк. Ұмытқалар. Басамыз. Аумин, ең файт қызып атқан кезде лутты алып, как аз етіп
ішетін затыңыз ішіп, как жейтін затыңыз қойып, қазір PUBG ойнай жақ кезде лутлаңыз қалып болған кезде де жігіттер ойын қызып, енді файт болып, командаңыз лут қылып, бірге жиналып, машинада кетіп бара уақытта бір Виктор шығып алдыңызға келіп атып тастағай, я болмаса сол кезде мамаңыз шақырып қағай. Амин, ойынымыз бастаймыз екен жігіттер. Как? Едім. Жігіттер, ашылатыпты, go! Топ 1 MVP 60 юз жігіттер, ұмытпаймыз. Несібеңіз жігіттер. Кім ұтқан болса, сол адам келіп алсын. Мен сіздерді таба алмаймын, расы жігіттер. Хер деп мен PUBG-дан никімді айтып жатқан. Телеграмда никім бар, Ридба. Соған келіп хабарлассаңыздар болады. Как? Өзіңіз келіп хабарласың жігіттер. Көп адам біледі, телеграм группадан сораң. Немесе телефон нөмір тұрыпты, қалесіңіз звона кеттің, қалдеген уақытыңызда. Друзья аласыздар ма, жоқ ма? Алло. Друзья аламыз, неге алмаймыз? Флоксер деген болмайтын бала екен. Жаңа свадымызды қолақап жауып кетті дейді. Давай ответ қылың жігіттер. Осылай қараса алмаймын. Так. Прак ашылды. Кет, go. Амин. Лайк басқан, коммент жазып қолдап атқан, подписка басқалардың ойыны ашылып минимум 5 килден ағай қойымын солардың өзім қолдап отырамын жігіттер. Ал балғаларын білмеймін. Амин, мамаңыз шақырып қағай, папаңыз соны кетіп қағай, жоғарларыңыз соны кетіп қанды ішкей, жақсы көрген қызыңыз тастап кеткей. Ондай сөздер ядылап қойыппын дейді арқайын болабын. ID пароль. ID пароль қайдасың? Қалай өзің? Как? Яғына басқа пароль? Как маған жазат? Да, пароль ID келді. Қазір айтамын. Жігіттер, нақты қойып тұрамын. Уақытты қойып жібереміз. ID пароль, міне. Так. Кешіп отырыпты, білмеймін неге тұр. Келді бірақ. Так, ішіп кетті. Бірақ. Үшінші ойын. Конкуренция көп. Дым. Так, пароль. Яққа жазамыз. Пароль. Мынандай пароль бар. Ауызбен айтайын ба жігіттер? Кім ерлап қала алады? Кім сол тез кіреді? 675 0989. 675 0989 телеграм группаға тасталып отырыпты. Қойымында мен уақытларын несін жазғым үшін. Ма. Пароль бар. Қойымында как? Старт. Заман, видимо, как? Старт. Ондай. Не, ерлап алыпсың ғой. Ой, шаққана, я. Қап қойым ғой сен әлі бен ға. Ой, шаққан. Науш деген андай нема дейм айтып чөткейінен. Пысты сәт тістет берсетім сразу.
Қане. Закрепить. Так. Уақыт мықты. 18 болса. Бірінші болып көрдім. Қане көрек. 80 лайк. Кім 80 қылады? 80 қылады лайкты. Жігіттер. Го. Қарылпақ игрокалар үшін. Пайыманы превьюді кім көрді? Превьюді кім байқады? Пайыманы сенатор Асламда минус қып қойпан. Сіздерге сеніп, сіздерде игрок бар болатынына сеніп, стрим болып жатыр ма? Да, болып жатыр жігіттер. Как міне? Телеграм группада сұраулар. Бәрін бірден отырпын. Да, міне. Так. Go. Бірақ ақырында өліп команда білем. Бірақ жаңа топ 1-ге кіріп едім 2 ойында. Топ 1. МВП-ға 60. Топ 1. Жігіттер топ 1-дің бәріне берілмейді. Топ 1-да МВП болады жігіттер. Соған беріледі. Так. Телеграм группада как жігіттер. Арзатты құса бермең. Біреуіме ерексіп қалмаң. Өйтіп салыстырып отыра бермең жігіттер. Кім нешінші слотта тұрыпты? Мирамар емес пе? Мирамар еді ғой жігіттер. Мирамар өзгертіп жібер ғой. Мирамар. Мирамар қыл. Да, Мирамар қылсын жігіттер. Болмайды ол. Го, бүгін актив бомба, супер, эксклюзив келді әбден дейді. Қане, қайерде? Көреміз. Тема Франтерс. Сен қызлардың бәрі. Цеза, ондай қойды, сен звезда контент мейкермен деп қызлардың бәрін үйіпсің ғой. Рас қызлар ма? 13 бар. 13 қылан юрклары. Қарапайым Қарекең бар. МР. Ана, сексуальный кланды жоқ қылып жүремін жеді. Серьезно. 13 бар жылаулар. Фул, Энгес, Эна. Жылаулар сыйла жігіттер, как Киберармия, Қарапайым Қарекең, 5 бармақ, GTM, Нукус Киберспорт, 13, Deadly Goddess, СВ, Кунграт Еспорт, Киян, Deadly Goddess, ДС, Кем Қарекең, КР, Team of Hunters, ТХ, как эксклюзив, Excel, Веб Қанлыкөл, GTM, КП, Kings Power, Эмса Мойнақ Сити, RX, War, Миллион, Энкес, Қарапайым Қарекең, как? Амес бар, мен сіздерге картаны мына ашып қойын, ұмытып кеттім ғой. Брат, Мирамар қойын, пинг болмағай. Пинг, пайымында лайк баспаған, коммент баспаған, коммент жазбаған, қолдамай отқан юркларымызда. Және подписка баспай жүрген, көріп жүрген, без подписка көріп жүргендер, ағза болмаған. Ал және қоңыраушаны басып қойсаңыз, вообще ойыныз ашылып кетеді ал жігіттер. Минимум 5 келді алып жүресіздер ғой. Нәбілдені толып кетті. Қаяқтан Нәбілдені? Не істейсің мынаның бәрі, ей? Симағала Нәбілдені өтіп кетіп жүр ғой. Жап суға толып қарға шығып кетті ғой жігіттер. Не өкетті мынау? Актив деген айыр жүреді ғой, Қарылбай юрклары. Да, яқшы, можно. Нәбілденеге кіріп отырғыларға.
Так. Шығарың. Кімді шығарың? Наблюдениедегі отыра берсін. Олар да игрок қой. Себебі менің КХР'лерім отырды ғой. КХР'ге мен отвечаю. Жуап. Так, неғамыз кіттай басайық, ә, жігітлер? Так. Кеттік ба? Го ма? Басаймыз ба? Но не, жігітлер? Го басай. Басай бер. Кеттік ауа. Го. Наблюдение отыра берсін, жігітлер. Серьез, жоп. Как бомба. Ішіпсі өлетін шығар я дейді. Да. Айттым, жігітлер. Успет жетпесілер. Оса, ойына симай қаласылар. Жетіп ішіңіз пісіп өлесілер, жігітлер. Соңынша күтіп отырасылар, қарайсылар, өйтесілер, бүйтесілер. Соңынша түбәрлі болғылар, жігітлер. Лайк басып, подписка басып, қарап отырып, актив болып отырсаңлар. Еш саттан қалмайсылар, үлгеріп отырасылар, жігітлер. Бір болуым күтіп отырмыз ба дейді. Да, жігіттер, бүгін бомба айыр жібердік вообще. Телеграмның ликесіне тастаң, телеграмның ликесіне тастаң. Олай жап тастаң, превью. Ликесіне тастаң. Не превью? Превью тастап өтсің ба? Фото тастаң. Нұрсұлтан, не мақсатте, неге жазып өтсің? Түсінбедім мен. Превьюсы жазып мен зеп фото тастайын. Фото ма? Таста қане, Нұрсұлтан. Көрейік сен өнеріңді. Ондай етіп қойың жігіттер, олам мені қарап отыр. Адам толып отыр, оны мысалы 101, біреу айтқандай. 101 болуын күтіп отырмыз ба? Түсінбедім мен. Топ бір БП 60. Го жігіттер. Осындай успет жетпей қаласа, лайк баспаға, коммент жазбаға. Қой онда, как чашата, как өтсөкпе. Шықшы сен стримнен. Так. Ілхам, не болды? Түсінбей қалдыңыз ағы. Да, сол көргенге айтатсың ба? Өзің кірмесең, подпис баспасаң, қолдамай отсаң. Содан успет етпейсің да. Неге мен кек қалды? Сен ешкім кек қылған жоқ, сенде Мирамар картасы жоқ шығар. Қара карта, Мирамар карта болатыпты. Сөкпе. Қанмен қара қалпақтың апай баласымыз жігіттер. Қарапайым дема? Ақыл күрек баласымыз жігіттер. Так. XS қайда? XS жоқ, сен жоқ болғанға жоқ, Батырбай. Ұлыбек. Білмеймін XS. Көреміз, Мирамар. 77 игрок. Не өпетті? Нема? Онда Мирамарды басып, Мирамар картасына қойып. Бірақ қалай ол жігіті түсінбедім мен, 100 адам болсаям. Қалай 77 оқалақ? Мирамар картасы жоқлады, алып қойыңлар, соның үшін любой время тайын тұрыңлар. Жігіттер, Хамид Лайф 0531. Как? Что там? Шүкір жігітлер, хамесі. Болады, зор. Бір темпте жақсы кетіп жатыр. Қане, стримге кіре алмай қалар, лайк басып, коммент жазып, қолдап отырамыз қалғандарын. Кеңпейіл, қай жерде жүрсек те бір-бірімізді қолдап жүрейік жігітлер. Қане, RX Danger. Бұл жерде эксклюзив бар, Винсмок, Ninja, Нок, басқа жақта. RX. Мен Биго Манго дейді. Да, Биго, что там? Чаттан ақыр көрінбесең, Биго? Азамат Сәрсенбаев, не жазып едің? Біздің бот, білмеймін, өшіріп тастап жатырыпты. Басқаша сәл өзгертіп жаз. 13 бар, бұл жерде жыланлар бар, эксклюзив, нормальный файт болады енді. Бұл жерде Рейч, Рекс. Кімдер бар? Түсінбей қалды. Эксклюзив, Каптайн, Инсейн. Инсейн қазірді Қарылпақстанда номер 1 Today Mer. Көреміз, официальный тадем түрін өткіземіз. Кім тадем бойынша, файт бойынша ең
күшлі екенін. Хавен. Бұл жақта лоқ қылып атыр Хавен. Жо. Макака. Эксклюзив фон. Уақытынан ерте басылап жіберіңіз дейді. Не істеймін сенді, Димаш? Себеп 100 адам толып тұрыпты. Нәуілдені және 5 адам қосылып тұрыпты. Қалай о? 101 болуын күтеміз ба? Жетерін зат 106 болып кетті ана жерде. Қаяғыма десеміз. Я как вақытны как Ajax PUBG, я ол өтірік болып кетті. Қалай өтірік? Біздің кланның баласы 2 кадаға жіберді дейді. Сен Ajax, сен қайсы инсайнды айтып атсың? Мен эксклюзивтағы Excel инсайнды айтып атпан. Оған отвечаю. Оны отаман дейтілер қане келін. Мен сізге ойын қойып берем соғымен. Қалай амалсау жұмыстар қалай болып атыр, Ұлықбек Батырбаев. Шүкір, міне зор. Бәрі қолдан келгенше басып атпыз. Балалардың қолаулары арқасында инсайн мында. Бас жақларда файт. Чүт болып атыр. Көреміз. Уа, мына жерде файт. Бұл жерде енді уа, макака. Мына жақта файтқа қайтуымызға мәжбүрміз. Себебі Каптайн. Себеп мына жердегі файт. Тияжығмалыда қайтып тияжығмалы қызық емес. Қазіргі инсайн бірақ сол уақытта сояқта ойнаған. Қайдеме ондай мен сол инсайнмен ылғам. Көреміз. Сен кітте авторды как кітте өзің абыройын көрсет. Пойманды мияқта нормально ойнағанын көрсет. Ajax қазіргі практикалық шығып жатыр. Как? Неуіп кеттің ерді? Макака. Фу. Жыланлар бар. Қыржылан. Нуак. Бұл датский. Минус. Бірақ епледі балаларымыз. Эксклюзив. Хавенді 3 кел. Макака 1 кел. Хавен нуак бірақ. Без минус. MC Gold. Көреміз қандай еуропалар бұлар. Сол ғанау. Білмеймен қабарым жоқ. Ajax. Go. Лайк баспан лайк. Коммент жазбан коммент. Қолап отыра еуропаларымызды. Сіздер көрдің бе жаңа мерде. Білмей қалдыңлар. Қолап отырақсан үшін. Менде классикада қатады. Тек лоббида еплеп ойнайман дейді. Телефон қандай? Анада 90 FPS қой лұқам. Инсайнды. Даже қасына барып есет қалмай қалуы мүмкін. Соның үшін саған әстейін деп төмене баратындай противлер топ бере аламан. Сен ойын дәрежеңді көріп болсам нанут как үзбес қойып бере аламан. ТДМ'лердің көбісін таниман. Ойынына десем ләж болса яқ демейді оларды. Оларда опыт өскен жақсан бұл ерде тәйім оқыған тұрыспай, жастырма, как? Мұныз болды. Дәс. 10 жылғылармен бірге. Мен де классикте қатады, лоббиді еле ойнеман. Қой, онда ойнамай қойайын, ауынес. Да, сен де күші шығарсың, телефонға да қарайды бірақ. Бұйырса ауылға қайтып алайын, тадам ойнеман солмен дейді. Ajax болды. Шында нормализаторларды ұтып келсең, мен мұнан ұттым, как бұланша енді оғанда қордан себебі инсайнмен қойып берді деушілер көп жігіттер. Инсайнда аяқ демейді, бірақ оғанмен мәселен бір күнде 40-50 мәрте ойнауы мүмкін. Олам жұмыстар бар, олам шаршайды. Ләж болса, күшті еуропасалар қойып беруге әрекет етемен. Ертең қылыңда төден турнир. Сіздер бомба қылып тұрсаңлар, айырып тұрсаңлар, мен приздам жоғарылатаман жігітлер. Сіздердің актив көтеруіңізге, актив болуыңларыңызға қарап тұр едім жігітлер. Номер 1 тадаймер кім? Енді мен өзімше, әзірше мен ойымша инсайн деп ойлаймын. Эксклюзивтағы бәрірам тадайм турнир өткізуіміз керек.
И одан кейін анық белгілі болады жігітлер. Болмаса қиын айтуымыз. Энапанкай. Go, лайк баспаған лайк, коммент жазбаған коммент. Жігіттер, мынандай мәселені одан кейін және бір екі ойынымыз бар шығар, үлгерсек. Бірақ бір ойын анық болады, және содан кейін жігіттер, соған дейін таярланып отырамыз. Топ 1 MVP алып сөз, балаларыңызды қолаймыз, басқа да командалар қолаймыз, себебі әлемімізден бір қаралпақпыз жігіттер. Insane TDM видеосы бар ма? Insane как? Не десем болады? Ютубта Insane деген несі бар? Ойынларын көрсеңіздер болады. Insane деген аккаунты бар. Қандай да японский бір мемлерді қойыпты. Соны өзім как аватарк ма бір суреттер болады ғой, сонда іздеп қойыпты. YouTube деп жазбаң, сен жазуыңды YouTube. Осындай кезде жігіттер деп айтып қалдым ғой. Кайфете жайғасып. Давай. Маман кеп жұмсап жіберген жігіттер. Мамаларыңыз кеп. Лайк баспай, коммент жазбай, қолдамай отқанлардікі. Подписка басуды ұмытқанларды жігіттер. Мамаларыңыз кеп жұмсап қағайын. Кайф етіп файт қылып енді атсамады. Лутларды алып 406 АВМ лут дроп ашып жігіттер. Тап сол уақытта мамаларыңыз кеп жұмсап жіберген жігіттер. Ойбай, қойттарым зебіш көтті. Өзбекстанда номер 1 Асламға, Қарылпақстан номер 1 TDM кім екен? Асламмен атысу керек. Көреміз, ол да ойда бар. Әммезат ойымызда бар. Әрекетке берекет жігіттер. Қолдан келгенше. Өзбекстанда номер 1 Аслам емес официальный. Одан да көрінбей атқалар бар. Ол номер как контент мейкер, стример Аслам. Ең жақсы игрокlarынан бірі, бірақ Өзбекстанда номер 1 дегені емес ол. Просто тек ол көзге көрінген игрокlarның бірі. Біз білген жақсы игрокlarның бірі, бірақ номер 1 емес. Көрінбей жатқан, контентке қызықпай жатқан игрокlar бар. Біздерді қарпақтайым көп ондай игроклар. Соларды шығаруға әрекет етеміз. Көрсетіп береміз, TDM турнирлер қыламыз. Неш, фол, ауыра не істеп отыр бұл жерде ауыра? Бір өзі. Go, 90 лайк қыламыз жігіттер. 4 лайк, кім баспай отыр? Ауыра, кімдерге қашық тұрған білесем, ауыра. Так. Қайттеман деп тұр, ол пикап қылып отыр. Да, пикап қылады. Себеп телефоны күшілер қылады. Күшіне қарап, әрекет етеді. Пикап еткенде ләжбіса көзге көрінбейді, көзге тасланбай ойнайды олар. Close fight дегені, жабық ойын дегені. Close, жабық, fight, ұрыс. Жабық ұрыс. Көрінбейді тізерге ләжбіса. Соңышынан close fight, TDM'ерлер close fight болады. Ләжбіса, атпребені атыспайды close fight'лар. Соңшынан командада минимум 2 close fight болады жігіттер. Болмаса қиын сол команда үшін. Как? Қазіргі практикаларымызда 2 ойын қатары. Бір ойын ұтуы мүмкін жігіттер, бірақ 2 ойын қатары, мысалы сол күні 2 мәрте как матчта 2 мәрте топ 1 алу, оға да қиын практикаларымызда. Күнде өсіп атырыпта конкуренция көп. Қашан TDM турнир болады? TDM турнир скоро. Әрекеттеміз жігіттер. 39 игрок қазірде. Не десем болады? Бірінші сквад турнир тізек. Бірінші зона аманса өткізіп алайық. И одан кейін TDM турнир болады жігіттер.
кәдімгі сквад командалық ойын көреміз. И одан кейін әрекеттейміз ол жағында. Как инкес. О, ну-ка киберспорт. Весь. Эксклюзив. Смотри. Бізде оғада күшлі. Сол үшін графика күшлі. Сол үшін тексеру жоқ қимбат. Как? Бұл жерде Хавен. Минус па не? Чоза. 2-ге 3 енді. Азайтып алды еплеп. Go, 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 go. Жігіті лайк баспа, лайк. Қане, go. Айыпсық. Бомба қыпсақ стримді. Басқа да стриммелер шығады елі. Біздер бастап беріп атырмыз. Барамыз. Сіздердің қолауларыңыз арқасында жігітлер. Yeah. Лайк баспай, подписка баспай. Коммент жазбай қолдамай отырған игрокаларымыз, көріп отқандарыңыз болса жігіттер. Аумин, қыздан салса кетті жігіттер. Қызданыз болса ойынды ойнап қояр, қызданызбен сөйлесесіздер ғой жігіттер. Қандай сұралас болса береміз, эксклюзив. Бұл жерде файтта ақына шыққан болмай тұрмеді. Және болады ғой, және болады. Қолдан кесе. Ана Өзбекстанда интернетті күйдер жүрмесе тоқтатпаймыз. 13 бар бұл жақта. Тем қаракен. Каптай файтта басап беруі мүмкін, өзі білмеген алды. Давамлы ротация әмеліге асырып атыр. Ізге қайтты. Бұралу әрекет. 5 килл. Себебі Мирамарда күнде үйренген евангелиеміз емес. Стримде компьютерді қыласыз ба? Да, компьютерді қыламыз жігіттер. Сондай сұралаңыз болса, қайтып қыламыз, как күте оқытып беремен. Так. YouTube Квами. Квамида реакция. YouTube Квами емес. Негізі жетем. Квами атың зор еді. YouTube қыл өзгертпе. Неге өзгертесің сен? Оны жетем қыламның арқасында өскенде командой ойын ойнап. Ол жерде жетемді ойнап атсам ба, қуы білмейді ғой сені. Ол жерде өзің өсесің, енді жетем болған, да? Команда ойынмен өсіп жатыр мен. Вами жетем қалған күшілері ғой, неге атын өзгертесің? Едар самурай, міне бағана кім о заказнай сұрап отырғалар. Өзбек интернеті Қа телеком болып атырма. Да, білмеймін, ақырғы 2 күндікте 12-ден кейін үзіп жүріп атыр жігіттер. Неге тұр? Не үшін? Мен білмедім оны. Өзбекстан интернет сақыр жүріп как стримде үзіп қойып атырды. 2 күн сондай болды. Ой, білмеймін неге екен. Давай кім, жігітлер. 3 лайкын баспады, жігітлер. Басып берек. Қан достарымыз болса достарым шақырайық. Көрек, қане басқа да қалпаға игрокаларымыз бар ма? Біздердің осы жерде екеніміздің, осы жерде жиналып атқанымыздан хабар бар ма? Ертең турнир болып қалған жағдайда жігітлер.
лишний шеттен командалар келмейді. Шеттен командалар ешқандай қоспаймыз. Сол практика ойнап жүрген командаларға жетеді. Солар күшлі, басқа елдегілерге қарағанда, даже Өзбекстан кейбіреулеріне қарағанда ешқайсысынан қалыспайды. Артық болса артықша ревьюларымыз. Осы командалардың бәрін білемен. Аватар кісі тұрыпты ревьюларда. Одан артық тұрған болса, егер сөйлі командаңыз жоқ болса, ол сіздердің капитан командаңыздан сұран. Өйде менің сіздің айыбыңыз жоқ. Так. Ол сіздің капитан командаңыздың қатешілігі болады, егер ревьюңіз жоқ болса. ID карта керек болды жігіттер. Қажетін алсақ болады. Расул ита. Бір апте PUBG кірмейсің ұлыма. Сол аккаунттан басқа аккаунтта кіріп ойнап тұрасың. И одан кейін ID карта аласың. Егер болмаса, бізде де UC сервис бар. Өзбекстан бойынша номер 1. Анық ол. Келіп тексеріп салыстырып көруге болады. Даже Өзбекстанда ең арзан білген жабағын бұнан да арзан даже 50 мың сомға 340 юз. 320 емес, 325 емес. 340 юз. 50 мың сомға жейтер. Как? Не десем бар? Егер андай 685 юзі 340 как? 685 юзі 100 мың сом. Және плюс көрінген жігіттер. 927 юзі алатын болсаңдар 135 мың сом болды. Вообще арзан, алай плюс. Бас шақлада 160 мың же ең арзан жерлер. Біздерде 135 мың сом. UC Өзбекстан бойынша номер 1 қазір містерге. Мен ботын тастап береді қазір айтам. Ботқа тастап жібердім. Как? Мен ботын тастап жіберді қазір сіздерге. Ссылкасын телеграм каналымызда. Так, қыр мажо. Не істеп қойдың мажо? Рап. Игрокладка қапты. Мажодан ойын көреміз. Міне. Телеграм каналымыздың ссылкасы салынды. Көреміз. Excel инсейн. Ё-моё. Чё за мертвый файт болсам кетмене? Макаканок. Тем қарекең. Алдың ойымызда топ 1 алған команда менен. Бұл кешегі топ 1 алған командамыз еді. Так. О, Ақтон қандай жайласқан. Эксклюзив. Тем қареке. О, минус. Чё за? Макака. Каптайн. Инсейн. Бір граната. Жоқ. Эксклюзив. Чё за қайды? Так, Расул ита. 180 юз. 180 мың сом. Мен не күліп атпан. Дәулет Абдықадиров, брат, лайк бассақ та жоғылып кеттік қой дейді. Неге жоғылып кетесің? Некің қандай еді? Чөзі олар 3 километр дем қар екен. Фул. Және топа дейін аламыз дейді. Білмеймін енді бізде қолдан келгенше дуайетті қоладық. Тіліміздің ше шықса. Себі шығып атық тіліміздің. Деп майла жіберек. Майлап жіберу керек. Так. Тәм қараке. Сен қатын яман қиынай. NGX. Санчо. Фул. Білмеймін енді. Мен қолап отырдым. Дәс, Дәулет. Сен жақсы көріп едің ғой, Дәулет. Сен байқап отыратым. Сен білемін мен. Чо, неше кел болдың? Құдайым Абдығапар ба? 36 мың емес, 33 мың ау. Көп алды ма? Мынандай сон, мен жазбам беремін жілесеге. Міне. Бірақ, 340. Еді жетем. Файттам. Go fight.
Да, арзан. Сен маған керек үшін айтам. Даже одан да плюстар бар. Телеграм каналда хабарлассаңыздар болады жігіттер. Өзбекстан бойынша номер 1. Себеп маған мына жақтан мынандай сені неге сізден мынандай деп сұрасаңдар. Егер бір жері қымбат болса, қойын мұны содан арзан қылып беремін айтыр. Өзбекстанда любой жерден. Ең арзан жер тауып келіңдер маған. Маған скриншот болса. Мен одан да арзан қылып беремін жігіттер. Егер арзан жер таусаңдар. Соғыр так что өзбек қандай нелерге қарап алданбаңдар, фейк каналдар бар. Даже сенатордың каналы 20 мың ба, сондай жер асып кетсе. Бірақ фейк каналдар бар, 200 мың жігіттер. 200 мың, 300 мыңлық адам бар, фейк каналдар бар, сенатор анау мынау ютуберлердің. Оларға алданып қалмаң. Арзан екен ғой, арзан 612 мың деді Европаның. Так, Европаның сіздер жігіттер. Жауып кетті қой. Мақсат Ешанов. Сәк. Сен бір жерде кемісің бар болып тұрған Мақсат Ешанов. Жоқта ойланып көр. Жазып бердің. Сен негіз коммент жазбағансың ғой, да? Коммент жазба ойынға кіріп кеткенсің ғой негізді. Как? Кем қыр екен? СВ-да жаман өтір. Кім топ ала алады? жеті мүзілі бәрі үшін. Уа! Бұлар неше кел? 10 кел. Бұл жерде 12 ДС, как 13 болса, бұлар да тұр, 13 кел. 7 кел, 7. Ё-майо. 10 кел. 7 кел. 13 кел. 2, 3 кел. Так, киллер жаман емес. Файтлар баса жерді. Нок. Лайк басып отқан дейді. Сен лайк бастың яшы. Подписаться бастың ба? Карл жем. И еще. Коммент жазып бедің. Коммент жазың сен да байқадың. Подписаться баспаған мықтысың онда сен. Да, оны байқап отырмын Карл жемді. Hareket керек жігіттер. Әумет мұнда біздер қолдап отырмыз. Мие ма? Беш бармақ, но чуылды. Квами, Барбоса. Не, файт. На игру файт жасап береді. Беш бармақ. Квами, чуылды. Квами деген игру айырып атыр. Ебай, граната зылды да. 90 лайк, 2 лайк кім баспады жігітлер. И молодцың ұту да. Минус. 90 лайк қыламыз жігітлер, қане? Кім ұмытып атырды? Ең ақырғы уақытлар. Так, мынандай знак нельзя дейді. Да, мынандай қылсаң, бот сіздерге әртүрлі сөздер жазар. Мынандай қылсаңдар. Үндеу и цифр жазасыздар. Го. Барбоса. Зексте. Міне болат жазып атыпты. Баршеге үміт, жақсы ойын көрсету, баршеге несіп етсін. Да. Зексте. Барбоса. YouTube Квами. Так. Жастерман, ДСВ 13. Да, қазір қара, қаралпаққа жем. Саған да үмет айтады қазір. Енді басқа цифр қойсаң да болады. Да, мына зона. Мына игрокаларға қиын болды. Минус. Да, оны атып алматыр. Так, тиям қарекең бұл жақта. Ротация фул. Әмелге асырған. Майор емес. Істеп көріп. Да, 9-да жоқ. 7-ге шекем өзі. Әсем. Так. Үйрем қойдыңыз ғой әні жігіттер.
Ай. 7 игрок. Егес. Кто правда? Ага. Майор. Және. Үш қалған игрокlarına қарсы. Үшке тұрар. Сен Америкасы батыр. I am crazy. Кайвер. Кайвер ма қандай? Так. Crazy. Минус. Смок. Кім же MVP болады соның ішінен. Атуан. Қандай ойынлар. Атуан сен жақындарда атуан өзгертпесен. Серьезно. Ең жаман кланымның атына ойнап жүрсің. Жастерман. 8 килл істеген. Қане өзін... Так. Өзін несін ұстап қала ала ма? MVP өзі есі болу мүмкін. Егер мына сквадты жауса MVP болады. Ең бірақ. Шаныс 95% кәр пайдасын әслейді. Тәйім қарекен көрікларда. Ооо, қандай зыңғытуда гранат. Давай, майор. Атуан. Минус. Кенияда жігітлер бұл жерде алу. Топ. Тәйім қарекен. Бұл жерде неше кел? 6 кел. Так, мен командалармен таныстырып боламыз. Қане сұралаңыз болса бересіздер. Коммент жазып қоямыз жігіттер. Қане го. Лайк баспай лайк, коммент жазбаған коммент. Лайк баспай болма, коммент жазбай, подписаться басуды ұмытқалар. Амин. Қызаңыз жақсы көрген, қызаңыз телефон амай ағай. Қойып кетке демек қояйын жігіттер. Жүрегіңіз ауырып қалар. Телефон амай ағай. Соңғы жетеді сіздерге. Тем қарекен. Так. Жастерман 8 килл, как 15 килл. Молодец. Тем қарекен және бір мәрте топ адын алды жігіттер. Так. Не десем болады? Бір күнде 2 мәрте қатары топ адын алу қиын жігітлер. Бірақ амелге асырып атыпты. 3 мәрте ала алмайсыздар енді вообще болмайтын зат ол. Вообще идеальный. Себебі қаралып бірақ Құдырат Айтбаев қайдалан жазасан. Себеп мен ботым бүгін қатты сіліп кетіп жатыр жұмыс. Лешін жазып жатыр. Лешін жазғанлар как басқаша жазсам өшіп түсіп жатыр, білмеймін. Жетем қыландайым, не 10 килл 3-ші орында. Санчо олар 4-ші орында 0 килл. Файтты басламаған, топ бір аламыз деп ойладым меніңше. Бастамасла 1-2 файт қылып, қолыңызды қыздырмасаңдар қиын. Қарапайым қарекен. Бұлар 10 килл. Рейдж 1 килл, как және ең жақсы ойын көрсеткенлер. PH Сноуми, Insane, Якурский спорт игрок бар ішінде 6 килл. Как, 5 килл. Да, Үмет, рахмет, жігітлер. Үметлі отқанның бәршесіне. Миллион командасы, эксклюзив 5 килл мен өліп кетті. Да, эксклюзив қаншелік күшілі олсам жолы батыр. Миллион. 2 килл. 0. 0. Берді Корти спорт 3 килл. Evil Not Alone не болды сіздерге жігітлер. Кеше құтырбеңіз қой. 3 килл. Бір күн бұлай. Авидельный оған праг үшін тайырланбасаңлар. Конкуренция күшілі жігітлер. Қиын прагымызда топ 1 алу. Тәйім қарекен. Топ 1 6 килл. Молодец. Ең көп килл қылған игрокымыз және бір мәрте как шығарып берді PUBG. Жастерман 8 килл мен топ 1. Excel Insane. Да, харекет етті Insane. Бұлай жүгірді. Килл ала алмады, 2 килл бірақ. Деген менен ең жақсы игрок болып атыпты. 5-ші орын алсайым.
әрекет бар. Бұлайынша өзінің hamma затына қарайды, восстановление, выживание, как бәрі затын өлшейді PUBG, как ең ақырғы қантөгіс иесі тем паркинг игрокі, топ-1 алған команданың игрокі, Кров, ақырғы қантөгіс иесі, Араб деген игрок. Ендігі карта ашылады жігіттер қазір. Таймыз ба? Қане, ендігі ойында бәршіге үміттілейміз. ID пароль тасталынады. Просто так, сіздер лайк бассаңлар. Жүда қуанып қалатын едік, подписка басып қалғанлар. Және бір айтып өтейін. Лайк басып қалғанлар, подписка басып қалғанлар, коммент жазып қалғанлар, тексеріп көрсеңіздер болады. Ұмытпаң, себеп аз етіп ойнайсыздар ғой, жігіттер, файт болады ғой. Сол кезде лутлайсыздар, как ойынға түсесіздер. Сол кезде енді атысып машинмен барсақ, уже мамаң шағырып қойды, жігіттер. Балам, мына кетіп, бөрідегі біздің машина. Барсақ жоқ, қазір. Сен соған өкін. Соң үшін лайк басып отырайық. Ұмытпайық. ашпайын ба? Неге ойыным ашылмай жатыр деп. Айран болмаңдар. Да, не ботам айтып жатырыпты, менің ботам лайк баспаған қызыл зонада қалғай дейді. Ытымалық жоғары, бірақ ытымалық төмен, бірақ түсіңіз мүмкін қызыл зонада. Так. Газар. Шевер. Так. Және как кейінгі ойынға таймыз жігіттер. ID пароль компанчикер алайық. Актив болмасаңлар қиын. ID пароль көре алмай қаласыздар жігіттер. Өз друзья толып қалған ғой. Менде 300 контакт бар. 300 контакттың бәрі Қарақалпақ менде. Менің друзьям бәрі Қарақалпақ. Қарақалпақстан бұл ішінде басқа міндеттерім бар. Просто деген менен Так, жігітлер. Ерангел болсын яқшы. Давай. 100 қол жіберейік лайкты, жігітлер. Қолданысы келеді ғой. Ұмытпағанлар. Ұмытқалар. Лайк, коммент. Бүгін позитив, амазат зор. Бүгін бомбастырайым. Менің ID пароль. Қараң, кім жаздап қала алады. Мені теріп өтпін. Қайсы карта? Ерангел жігітлер. Қатыра мирамар болудың ауыр болып кетеді. Палау жей алмайса ғой жігіттер. Сразу. Міне. Кім көре алды? Кім тез көре алды? Так. Толып қалады. Тез толып қалады жігіттер. Аза ID пароль тасталынады. Байқаймыз. Орын. Аз. 4-ші ойын. Топ-1 MVP алып өсеміз. Призіміз әзірше аз. Болмаса суммасын алса болады, қалай кезде. Ой, менің бұрын жазып жүрдің ғой сен, әй. Так. 0-0-4, как болады? Нормальный. Молодец. Ондай. Так. Молодец. Как? Сен пакан күшті ғой, стрим баса шешін левен ғой. Қолдайым деп тұрмын ғой.
Так. Так. Мына жақта. Ақырғы ойын емес енді. Және болу керек. Одан буткемп болады. Одан кейін как командалар, қайсы команда күшті. Мені жібер деп тұрған командалар бар шығар. По-дружески басқа клан игрокларыменен 2-2, қалайсыз 3-3, қалайсыз 4-4 ойнасаңыз да болады. Бірақ бірге бір қойып бермеймін ешқашан. Так. Асықпасақ болмайды. Орын аз. Как 0-0 тут болса 9 минут қыламыз және. Так. Міне. YouTube как меня тажамыз. Үлгерді. Қане, X Усяр Финчи 5-ші дезет ол. Араб деген қуандық. Төлебаев. Друзья қабылдап қой. Араб деген болса жігіттер. Как? Қабылдаймыз, неге қабылдамаймыз? Именно друзьям, мен қаралпақ игроклар үшін. Как PUBG стримнен бөлек, бірге ойнаймыз, қалесек. Сіздер именно мен уақытыма тур келсеңдер, кім болса, бірінші жіберген адаммен қосылып ойнай береміз. Мен де сіздерде адаммын. Сіздерде ешқандай жұлдызы кеселі ондай заттар жоқ, құдайға шүкір. Кіммен қайтып сөйлесу керек екенін білеміз. Вами, біздің клан дайын 3-3. Ке, жаңа 2-дағы жаудым алдыңғы брат. 2-дағы және 2-дағы жаудым алдыңғы брат дейді. Алдыңғы брат дейді. Квами, түсінбей аттым сен. Қаралпақ сила, араб емес. Кірі араб сила. Да. Кірі араб дейді. Так, да, қаралпақ сила жетіп, Қаралпақстанның игрокларын көтеру үшін жұмыс. Оқса, дұрыстап сонша жазып отыр. Да, ондай қылма, Левинхо. Қатты кетпе. Біздің игрокларымыз всегда прав. Актив болған игрокларымызда барқылла қолап қотлаймыз жігіттер. Және басқа да контент мейкерлеріміздің бар. Енді басылап отырған YouTube каналлары бар. Және көрсетеміз сіздерге. Кімдер бар? Мен танитын. Берде. Қараймыз астин. Кім бірай? Insane. Уақытында контент мейкер болды. Қазір алып барып отырсам ба Insane? Қаяқта контент қылып отқан басын хабарлассам, мен балдарға айтатын ем. Одан кейін YouTube Цеза. TikTok'та да бар. Менің өзім хабарым бар. Сіздер көпшіліктің хабары болса керек. Хабарыңыз болмаса, TikTok'та YouTube Цеза. Неде? YouTube'та Цеза, как TikTok'та ям YouTube Цеза. Бұл игрокымыз. Көріп тұрсыздар, 13-ші слотта. Контент мейкерлердің кім бар және? Инсейн, мияқта инсейн еді ғой? Өзгерттімге слот. Көрдіңдер жігіттер. Контент мейкерлер сөйде басанып сразу сосып қалады. Контент мейкер десек Қаралпақта жоқ. Біздер басып отырмыз, бірақ дегенмен мақтанбаймыз. Көтеру үшін, Қаралпақ игрокларын көтеру үшін жігіттер. Қанеке қылсаңлар, біздер хабар табайық. Қаяқта турнир қатыссаңлар, мияқта топ алып алыпсыз. Міне, нандай десеңлер, біздер сол жаққа барып давай дейміз, қолайық осы игрокларымызды деп қолап тұрамыз. Біздер қайда турнирге қатысқанларын білсек, жоғары күшті турнирге қатысатқылар жігіттер. Айтыңлар, біздер барып YouTube болса, YouTube'да қолайық. Қаяқта осы сияқты қолайық. Так. Так. Рад.
жігіттер айтайын десем, маған телеграм неде? Қане? 600 миллион как қане қайсы? Томба. Так, МП алғандар жазып отырыпты. 60 и одан кейін жігіттер таяқта блокқа тықсаң, бүйтіпсең. Ютубта как әртүрлі затлар жазып жүрген, сексуальный анау-мынау сөздер жазып, өзіңізден понятие жасап аладылар. Қатына ютубта, блоктан шығарың, мынандай бір-екі ауыз орысша сөз жазып алып, жаңағыдай ақылы болып, жігіттер өзіңізді көрсетпеңдер группада, әркіммен айтысып, біреу бір зат десе, бір зат деп, ол зат біздерге келіспейді, жараспайды. Мен ондай балалардың ұяламан, раса Қарлыбақ деуге. Себебі бұл жерде Қарлыбақтың группалары бар. Біреуден келседен біреуге тиіп кетуі мүмкін. Қазанға жақын жүрсең қара шығады дегенде жігіттер болмайды ол зат. Именно ютубта өзіңіз көрсетіп, маған әмме теңді жігіттер. Әртүрлі жаңағыдай затлар жазғалар, мені шығар, ондай бұндай деп жазып жүрмеңдер. Никогда шығармайман. Мен адам айырмайман, әмме үшін бір дейін маған. Әммен теңде қабыл етемен жігіттер. Көрің, сораң сенбегелерден, мен қандайман. Жаңа дуа екен кеп қалып еді, бірден соны жауып жібердім. Алдың ба дейді, көрдім. Ол бар еді меніңше, ұзақтан алынды, квами. Брат, сізге адушы рахмет. Қарлыбақ сондай ойынлар алып барып атқаныңызға рахмет. Дәулет Абдыкаримов түсінгенің үшін біздер әрекет етатпыз. Бірақ бұлардың бәршесі сіздердің ауызбіршілікті түрде жиналып атқанларыңыздың арқасында. Біздер тек себепші әрекет етатпыз, жігіттер. 100-ге жетек. Go, лайк. Да, 7 лайк, жігіттер. Мен білемін сізге айырып тастайсыздар. Левин ондай зат жібере бермейді. Левин оған ішіп сөдір. Қандай қосылса болады? Жабақы Чакиров, біздердің кеулеміз кек. Біз адам айырмаймыз. Келің, ойнаң. Как? Қандай қосылса болады? Телеграм группа міне, қара. Жабақы Чакиров. Сен үлгересің болы? Телеграм группа, канал. Міне қара. Или сөйт. Так. Телеграм группа кір, ләжі жоса, Жабақы Шакиров тастап отырмыз. Келіп өзің ойынын көрсет, өзбек бауырларың болса шағыр, жораларың болса чағыр, көрек ойларын. Неше тамыз ақыр? Гел дейміз ақыр, қаразыма деймі. Күттік. Қарапайым қарекең, Илкос Киберспорт, Kings Power, Vintage. Міне өзбек бауырларымыздан кеп тиісіп, көріп атырыпты. Біздердің ойнап атқанымызда біздердің ауызбіршіліктерімізді көріп айранға атырыпты. Как мен Винспок, мынандай. Так. Маған аудио жібере бермең телеграмнан, мен аудио ести алмаймын стримнің уақытында. Так.
Так. Топырайын папа. 60-100 жігітлер. Досамызды шақырамыз, ойнаймыз. Просто так 60-100 жүрек жалғауға дейм, жігітлер. Сондай зат. Өйлі президентіміз көбейеді. Актив бомба қалсаңлар, актив болсаңлар, ауызбіршілерімізді көрсетейік қане өзбектерге. Что, блядь, тек өзбектерде контент мекерлер бар ма? Өзбекте емш, қарпақта ем бар жігітлер. Айып істейміз. Так, ауызбіршілігіміз ноте. Ауызбіршілігіміз зор. Білайым Абдығафарова. Так. Жасон қызы. Go, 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 go. Қане? 91 игрок. Уақыт неше болды? Нешеге қойды уақытты? Ой, уақыт осы қапты ғой, да? Так. Жігіттер, мынандай. Қалайсыңыз 60-100, қалайсыңыз біздердің курсымыздағы қанша деп қойған болсақ, 60-100 ұтып алсаңлар, мәселен қазіргі курсты өзіңіз 11 деп қойсаңлар, деп қойыппыз. Қалайсыңыз 11 мың сомды алып кетесіздер топырайын бұппаға. Го, қане, лайк баспаған, лайк. Амин. Как нәрсенің Баршеге как ойынларымыз ашылсын. Ыңғайсызлар, ойларыңыз ашылғай, өзіңіз көрсетті жақ, өзіңіздің ойларыңыздан қанатыланғайсызлар жігітлер. Баршеге үміт, удачи. Просто так. Енді Кәптеріміз, бәршесі, қолдауын сөздер, бәрі лайк басып, комментарий жатқанлар үшін еді. Ал қол затларды қылмағанлар, лайк баспаған, подписка баспаған жігітлер. Комментарий жазбай, бір ауыз комментарий жазбай, жиналып отқан қаралпақ игрокlarımыз сіздерге лайым, бұлтлап болып, арқайын жүріп, командаңызбен жүріп, енді файт қылажақ уақытта мамаларына шақырып бағай. Связь батарея болып те. Мамаларыңыздан қорқатылар қане, лайк го. Мамам шақырып қамағай деп отырғалар. Аяр жіберек қане. Мамасынан қорқатылар лайк үйеміз. Мамасынан қорқанда құрмет ететілер жігітлер. Әзірде тұтылып атыпты. Как? О, 13 игроклары бас. Жерде. Туямов Хантерс. Чё, Тима, нок. Не болды? Спотларны өзгертіп жүрген командаларымыз. Ал бұл болса, қатешілік үлкен. Минус. Чё за? Сен отқан базымыз нок. Варраф. Біздерде қарылпақ игрокlarның ең жақсы жағатын жері жетілі біздерге. Ол минус. Қарылпақ игрокlarдан жағатын заты маған. Так. Неру? Еш қайтпайды. Біреу-біреуді как тоқтасы кетіп қалады. Вайыман соны. Соны кел қылмағанша қайтпайды. Ойын көрсетеді біздерге. Қашып кету деген жоқ. Ротация қылады қашқанда. Қашқан басы зат. Фонтераны істеп тұр. Раф. Бұл жерде жылалар бар. Мажо бар. Өзге көрініп отқан игрокlarımыз. Го. Оларым лайк басамыз. Құдайлар де.
Қарапайым қаракең бір мажо. Және бұл жерде токсик. Немесе навореп неде болып жатыр файтлардың көкесі. NGX, One Ninja, қарапайым қаракең, мажо. Тем қаракең. Токсик. Не істеп тұрсың токсик? Бізге хайран болып тұрмын. Не істеп тұрсың? Қыржылан. Ал қыржылан кетір. Қаш токсик? Шағада қазір. Шағала. Шаптың бойын жағала. Как? Елі бізді білмей атқан, біздердің стрим бастағанымызда, бұл жерде қарапайым игроклардың жиналғанын білмей атқан достарымызға хабарлаймыз жігіттер. Қолап, телеграм группамызда поддержка есабында жігіттер адам қосып отырайық. Жігіттер, көбейік біздер. YouTube сияза, жыланларға қарсы қанша мәрі тоқнас келген. Көреміз, кім шағады. Мажо. Токсик яқ бақты жылан. Бұл жақта қарапайым қаракең. Бітті. YouTube сеза. Минус сеза тәріпінен. Бұл жақта жылан тайынға тайын. Төрт лайк жетпей тұр ғой жігітлер. Поддержка қылып жіберейік. Го. Қарапақ сыйлады жіберейік. Айып сәр жігітлер. Жастерман, I am dead. Мен өлдім деген ғой, I am dead. Басқатты алмадың ба? Жота. Біреулер бар, өзінің мәнісін атын білмейді. Бірақ өзінің атын білмейді. Бірақ әңгімесін жала бірсілер қойып алады. Қарылпақша атты ғой, жігітлер, қарылпақша көрейік. Ой, мұны қарылпақтың игрока дейік. Ады болмаса тегінсті қарылпақша қылайық, жігітлер, рәжбісі. Көзге көрінсен, қарылпақтарына бертілі шықсын. Мен өзім соларға поддержка беріп, қанша тегінсті қарылпақша болған сайын, қойымманда мен соларды алып беруге әрекет етемін, жігітлер. Барлық кім атын танимын, жігітлер. Брат, телефон қатпауды үйретің ме? Тілең ме? Да, қатпауды тілең. Жігітлер. Телефонларыңыз қаттағай, нормально істесін. Пинк жақсы істегей. Коля Про PUBG. Дәт жазбең. Біздің бот бүгін актив болып тұр ғой. Не десем болады? Лишний емес енді как. Қайдан жазсаң болады? Сәл өзгерт текстіңді. Өзбек села. Диор Жораев. Қане көрейік өзбек села. Да, өзбек села. Қане бізде көрмейапсыз өзбек села. Қайерде өзбек села? Өзбек жоқ біздерде. Көрсет, ойнағанне біздермен, Диор кел. Ойынын көрейік. Одан кейін айтып өзбек села. Так. Назико, YouTube сияза файт қылуында әрекет. Қыржылан. Менімше YouTube сияза. Жыланлардың әжеледі менімше. Жыланларға қарсы жақсы ойнайды бұл. Бірнеше рет тоқнас келген. Диор Жотам, қай жерден сен? Диор Жораев.
Сен білмедің де, превьюда атак сенатор мен Асламға минус қойыпсыз ғой. 4 лайк жетпей тұр, қане қарайкен ергілерін құлайтын мужиктер бар ма? Кен азик болмайды, қарып отыр ғой, қайырда я? Біздерде файт жоқ қой. Капа, да, гадкада файт. Яқ, сілер көзгер алмай қалдық. Так, блот, адыски. Так. Жораев. Жігітлер, мен анан өшірмеймін да. Диорға кім ответ береді? Давай, го. Диорды кім жеп түседі, давай. Ай, молодец. Қане, Диордың жазып қойған көріңдер, жігітлер. Оля про, көрсін басқаларым, өтіп жазып ме? Көп жазып сама. Да, көрдің бе, Диор? Яқ, не ғой? Ішіміздегі жау жаман дейді ғой? Сондай бір жатқан ол, ішіне жансыз. Ашу, мен өзім... Кіммен қайып сөйлесін білемін. Окей, Диор. Біздің ботан бөліп сен жаман екеніңді. Даже мен блокламадым, боттың өзі блоклап түседі. Диор, ішің жаны отпа. Кәм сөйлесіп сән біздің Диормен. Қаралпақ нұлып көресен. Қаралпақ нұлып көресен емес, сен өзің қаралпақшаң, қаралпақша жазып көтің ашып ады, қаралпақларды көре алмайтсан. Жер жылан, YouTube сеза. Бұнда игрокlarımız бар, біздерді бұрталай. Phantom, PUBG, Dior, ертеге şu lobby'ga kir deydi. Ne? Kör qani, şamağını kör. Phantom sal o'zgart. Bizim bot blok atib turadir. 5 sekunddan keyin jaz. Sal o'zgartib. Шамасы жетпейді, ешқайсысы өзбектің біздердің прагымызда ойнай алмайды. Я жуап, любой время. Ешқайсысы игрок топ-1 алып кете алмайды. Ешқайсысы игрок топ-1 алып кете алмайды. Өзбеклерді. Я жуап. Сенен қалпақ игрокларына. Күшілі олар. Сіз, не істеп кеттің? Абдулазиз, Иван бұл. Чё там, эй? Я серьезно говорю. Қаллеген жораңдап кел, Абдулазиз. Қалайсың, видеоны қырқып ал. Bizler kontent tasarladık. Araba grupları değerli araba grupları. Abdullah Kaklar minus. Bu gruplar gördüm ya qanchalar reaksiya ko'rayotgan ishlab atibdi bular. Abdulaziz sizlarning kodlaringizni ochib atibdi. Jetir go qani o'zbeklarning kodini ochamiz. Bular ishi janib atibdi. Bizlarning videolarimiz, streamlarimiz reaksiya qilib atibdi. Qalba gruplarni jinoalab onları kuralım. Oy, koten açıp atıp bacani. Bizi soğumaya yatırmış bu. Hani как Өзбектердің işler жанып atıp da qalba yuruklar jinoalab, өзінің ойын көрсетіп atqanlarini ko'rib жігітлер. Біздерге қызық емес, біздер тоқтамаймыз жігітлер. Өзбеклер любой время крыса болып келген жігітлер.
Go. Өзбек. Жігіттер, комментлер толтырып тастап отыр ғой, жігіттер, қайда Қарлыпақ еруклары. Так. Абдулазиз, мен сіздерді специально блокат қойма. Қойманда кайф көрің Қарлыпақ ерукларын қандай екенін. Көтлеріңізді ашысын. Сіздерде бұндай еруклар жоқ. Так, вор ажиняс. Әне, сіздерге не десем болады. Сөйтілер, сіздерге шанс Қарлыпақ еруклар тарапынан. Қарлыпақ еруклары мына екі неге деді. Мына екі өзбек крысаға ответ берсеңдер болады. Har qanday сөгісілерге қазір рұқсат. Қазір har qanday сөгісілерге рұқсат беремін мына екі чумоға қарсы. Жігіттер. Короче, үшіншісі бопты. Сен просто көтің ашып жатыр бұғаны. Кайф қома. Ондай өзбеклер көт ашып, мынандай көт ашып жазып жатса бар ғой. Кайф береді ғой. Жігіттер, жағы надыр түсінбең, өзіміздің өзбеклерге нем жоқ. Ешқайсы өзбекке нем жоқ, просто так ана осындай қылып көре алмай тұрып жазып жатқан өзбеклерге кайф берді мен бұғана. Көтлер ашып жазып жатқан өзбеклерді мынандай қылып көрсем кайф береді. Код жігіттер, кім болса ям мен сіздерге телеграм группа, канал тастаймын. Еркек болсаңдар кірің, ойланыс көрің. Міне телеграм канал, группа, осы жердеміз біздер. Любой прямо, любой өзбекке жоқ. Да, Санчо. Бүгіннен бастап Қаралпақ село, алдынан Қаралпақ село өткен жігіттер. Брат, мен білем, бірге бір қойып беріңізі. Қайсысы ойнайды? Ол тұрмайды ау, просто сөз. Телефон артына тішіп отырыпты. Айтады ғой, любой өзбек әкесін. Так, тәм қараке. Да, Санчо мен бірге. Әркі Волвес. Ох, минус. Да, Санчо. Так. Айдасаң кім атығымен? Йор. Абдулазиз. Келшіш. Осы жердеміз, любой время. Давай, болыпты, кешірдім. Помимо өзіңіздің мынандай жазғаныңызға қарап айтыппын. Былайынша негізі біздер күйеулі ақ қалыппыз. Кім қалай сөйлесе біздер сөйтіп сөйлейміз, жігіттер. Өзбек бауырлар. Да. Так. Так, телеграмнан жазып отыр. Как? Бәрі зор. Окей, ID көрдім. Так, бәрі зор. Так.
Nerede mындай. Как bu yerде XS кланы үміттілі емес, XS кланы турнирде жүрген, қандайда бір турнир, бірде 8 финалда үміттілеп қалам жігіттер. Хава, как кешірейін? Давай кешірдік жігіттер. Как адушыға, біздер үміттілерсіздер. Өзіңіз қайтып сөйлесеңдер, біздер соған қарай ответ. Глазись. Рахмат ака, адуши, да, давай. Какой привет, такой ответ, Карл Баксила. Да. Карл Баксила. Бұлар, не ғой? Карл Бак бабжем, не ғой? Бұлар. Айтайын десем. Түпірген қайдылан жалап жүрген не ғой? Өзбеклер. Hop aka, jon kechiring aka. Jon aka deb tur. Ey sizlar 200 bo'lmoqsiz. Как воров. Kimni ko'rim seni. Воров. YouTube Ceza игрока. YouTube Ceza bilan birga keldi, bir komanda o'ynayapti. Legend PUBG. Meni ne o'zbek deb atsang, sabr legend ne qarab qo'yma. Sağın bir zat demoqchi. Hech kimga esat yotgan yo'q, analar o'zlari kelib turgandan keyin bir zat yotgan. Eli sana esat demadi-ku. Men bir zat dedim be. Legend, cho'tam. Bir 2 saat ketib qoladi ғой. Solarмен сөйлестім. Aka шешесі жоқ, ямаса не десем болады. Тәрбие көрмегендер ғой. Қоя ғой, білемін, абда хабар бар. Сәл қайт, болды. Жинастырамыз, ана екі банға кетеді. Қой болды. Өзі көте ашып жатыр, өзі болды. Ой, мен ешкімге нем жоқ қой. Просто бір кайф етемін да, жаңағыда бір шетте бір андай өзбектер келеді ғой. Қарылбақта ауызбіршілігін көре алмай, ортаға ірткісі келеді. Мен олармен қайтып сөйлесу керек екен. Білемен жігіттер, әрқандай адаммен қайтып сөйлесу керек екен. Олар көте ашып жазып жатыр еді. Абдулазиз. Ондай нелер, қаншасы келеді жігіттер. Бүгін қайта басы асып кетсе, бір аптема болған шығар стрим бастап жатқанымызға. Актив бомба, ауызбіршілік зор, күннен күн көбейіп жатырмыз. Да, көйіп қойыпты. Удачи. Баршылыққа үміт, жақсы ойын көрсетіп несіп өтсін, как өнерде кімдер бар. Титан, Зерич. Yes. Брат, авасы бірді емес, неге бірді емес, кек қылында дейді. Қалай авасы? Не зат ол? Түсінбедім мен. Жігіттер, го! Лайк, 3 лайк жетпей тұр ғой жігіттер, бірден қалып жіберейік наны. 3 лайк қой жігіттер. Жерде қарбагерлықтарымыз 26 дана. Қалды қазірше 8 команда. Значит, 26-ны 8-ге бөлсең неше болды? Сонда командалы ойындар күшейген. Өткендегідей емес. Себеп кешегіде өткенде не болды? Ақырғы уақыттардан өтіп. Ақырғы уақыт дегенде как стриммен достаған уақытларда, бірақ енді достаған уақытларда командалы ойын жоқ даже. Мынандай
Ойында 5 игрок қалса 5 команда ғой жаңағы. Қызық. Қайсысына болеть еттерін білмейсің. Әмесіне болеть етеміз, просто так. Қайсысына қарауыңызды білмейсің. Қайсы топ один алады, ішін жанып тұрады, қалай. Не болып кетті деп. Қазір зор. 25 игрок, 8 команда. Зор, әмесі фул дегені даже. Брат, МВП бақа кик болды ма не? Кому МВП бақа? Ешкімді кик болған жоқ. Әмесі сөйлесіп алынды. МВП кланы менен. Ешкімді ләж болса кик қылмаймын жігіттер. Әмемен бірде алып бармын. Енді лобби бола ма? Қане го? Сен активті салар болды. Әмесі болады. Және бола ма? Қане болсын деп жазсаңдар болады. Лайк басып қалды, лайк басақ жігіттер, мынандай мәселен. Кайф етіп ойнамастар. Жақсы емес пе балалармен ойнасаңыздар. Келіңіздер, ойным 80%. Оған дейін қолап отыр. Сенің ақырға бір ойынға жетті демше. Қазір 4-ші ойын болса. 5 ойын қыламыз ба жігіттер? Болсын дейді. Давай қыламыз, әрекет етеміз. 8 команда, 24 игрок. Не деген? Легет мен кензал дейді. Өзіңіз танысыңыздар. Рахмет жігіттер. Рахмет, Шерзат Усманов. Қолап отырыпты. Және қолап отқан игрокларымыз, қолап отқан аға інілеріміз келіп отырыпты. Жолаларымыз. Және болсын. Болсын жігіттер. Мен де қараймен. 100-ші лайк кім о? 100-ші лайк жігіттер. Ең әуметлі цифр. Го, 100 лайк. 100-ші лайкқа дейін ба жігіттер. Кейінгі ойында минимум 8 килл қылады. Рейч не өкетті. Амес орта күтті. Игрока. Так. Болды Rockstar. Қорда. 100 лайк жеттер. Амес құттықтаймын. Актив бомба бүгін. Зор. 101. Ой, адамды қуанта бермеңіз жеттер. Не қаламам, қиналып қалама, айран қалып, аяжанланып. Және болады, бәрі бірдей қылып дейді. Файт. Ояр Ринат теністіраты берді. Кіріп баруда, енді файт болды. Ринат, жаны жоқ. Минус! Эй! Бәрі қашып болмайсан. Rockstar. Су керек. Не кіріп барды. Румин. Минус. Өйтіп ойнама. Легет PUBG мен жүрегім ауырып қалады. Қаралпақ сыйла. Да, қаралпақ сыйла. Бәрі қаралпақ үшін жігітлер. Қаралпақ гүрклары қолау үшін. Әбді кейінгі ойын бар ма? Gold Star Gaming. Да, болады. Инс игрока. Айбек сен ба? Что там, таним ма сен? А так, мидіңі звер ғой. Го ғане, лайк. Брат, ешінші жылсы брат дейді. Жасон, кезі. Сен сұрау бердің, мем звер. Сен алдын сұрауды бердің. Сен ұмытып қалдың ба не? Так. Айтаман жігіттер. Мен 98-ші жылман жігіттер. Так. Бұл жерде 5-ші команда мен 19-ші команда тоқталыс кеп жатыр. Көреміз. Кімге бұйрады? Командалар фул. Бұл жерде әме білді. Команданың фул кіріп. Команданың актив болсын түсінсіз ойнамасаңдар. Ойын ақырына шекем жетіп бару қиын. Жетіп бара алмайсыздар жігітлер. Брат, әмесі бар. Қарпаққа бейгін. Бәрі бар. Кәнгон, Азико. Так. Молодец. Так. Брат, да, бар. Қандай телефон, брат. Да, брат.
как менде мен стримді азыр компьютерді алып баратпан жігітлер. Так. Нок. Айбек танимын сені. Го, жігіттер. 101 болса. Давай, 110-ға. Қазірше асты әрекет етеміз. Қазіргі бары әрекет. Қане го. Лайк баспаған лайк. Коммент жазбаған коммент. Подписка баспағанлар және қоңырша басып қоямыз. Стрим басынса менен бұрын хабар толамыз. Неге ойыным ашылмай жатыр, неге өте алмайпты, неге пинг болып жатыр, неге анау деп жатқан болсаңыздар сіздер жігіттер лайк баспағансыз, подписка баспағансыз, коммент жазбағансыз деп көте берсең, ең қорқытатын зат етейін ба сіздерге жігіттер? Кайф етіп ойнатқан уақытта маманы шақырып қойған жігіттер. Лайк баспағандардікі, коммент жазбаған, подписка баспай қарап отқанларды бар ғой. Солар маманы шақырып қойған жігіттер. Тәчи. Жәрдем берейік. Да, жәрдем беріңіз сендер қалып қалар еді. Жігіттер вообще компай, брат, бір iPhone алып болса. Да, iPhone-ын как iPhone емес, жігіттер. iPhone-дан беттер зор қылса болады. Мен бұл iPhone, как iPhone жігіттер. Ол ойнау үшін, стрим болу үшін, как алып бару үшін компьютерді күшейтсе болады. Poco X3. Да, Poco болмайды. Да, оставляйте 08 бір өзі. Көреміз, көрдік, қанша мәрет бір өзі қалған үйрікларымызам. Да, жасын мен лайк бастым, подписка бастым. Да, сені кейінгі ойында анық минимум 5 километр жасың мен саған. Сенемен жасон. Сені өзім қолап отыраман. Жарқынай, толқынай. Брат, осыдан кейін санук қылың. Санук. Қиын ғой жігіттер. Қазір неше карта болды? Санук. Так, iPad. Да, iPad болады. iPad аяр жібереді жігіттер. Как оны не бат? Мен бірінші компьютер күшейтіп алайын. И бұлайынша как әртүрлі затлар қоя алмаймын. Қалпақстан үшін байрақлар, анау-мынау қимылды тұратын затлар қойым үшін компьютер сұра керек болады. Магик бар, нормальный. Оған да телефон. Емдесіп тұрмын, как тым характеристикаларын қызық көрмеп бар еді магиктен. Біледі. 3 миллионға 4 миллионға дейді жігіттер. Мен оны 3 миллионға 4 миллионға мен компьютерім нормальный боламын. Вообще аяр қосайды. Негіз, я? Чё за... Артон! Да, мынандай жатып мынандай ойнауым талант жігіттер. Крыса демеңдер. Оны екілік адам еплейді. 1 команда, 2 команда, 3 команда. 4 игрок. Мүмкін. Дәулет, саған тілектілеспіз. Себебі мен бұларды білемен. Қандай игрок екен? Сен де күшті шығарсың. Так. Оны қалған игрокларымыздың ешқайсысы. Майор топтарға 3-ші ойын. Как бүгін 3 мәрте топ алған болады тем қарекен. Минус. Болмай қалды. Бірге бар. Неукет. Және ақырғы санып қылың. Және бір ақырғы карта санып қылың. Жігітлер. Болады. Бірақ менше ерангел болған жарты шығар. Санукта басы жақта мәселе мұнда прак болса, турнирлігі таярлық есебінде алып барылып атырыпты. Санук картасында жігітлер. Турнирлер алып барылу тоқтатылды. Басқа турнирлерде сіздерге турнир есебінде таярлық есебінде алып барылып атыр прагымыз. Шаршадым, телефсеп шығып атыр. Так, Антон, майор. Дәулет, айттым жігіттер. Мен Ахмет тілесем, мен тілеклес болсам, топ 1 анық алды міне. Көрдіңдер ғой жігіттер. Байымын сол үшін лайк, подписка и комментариялар басуды ұмытпайық, кенде қалмайық. Байымында минимум лайк,
коммент, подписка басқалар анық 5 килл қыла алады ойында. Мен жуап жігітлер. Көріңдер ғана, Дәулетке айттым. Сен бір өзің қалдың, мен алардың ойын білемен дедім. Топ 1 аласаң қазір дедім. Менімше Дәулет MVP-сының өзінің қолға кірді. Сендім мен Дәулетке. Көріп тұрсылар, про игрок емес, нормальный игрок, бірақ прагымыз қаншелі турнирлерден де күшлі. Сондай көрдіңдер, бірақ ана үміттілегеннің өзінде қанша алып атыпты. Топ 1 алып кетті, жоқ жерден. Мен үміттілсем жейтілер жаман. 6 килл мен Тиям Қарекең. Қатара, 2 ойын қатара топ 1 алып кеткен Тиям Қарекең. Минус 15 килл, топ 5 дейді. Сайонара, Kings Power'сің менімше. Қазір көреміз бәрін. Дәулет, MVP 08, менімше жас бала. Ойнағаннан белгілі. Бір қарап білуге болады. Дәулет, маған хабарласасаң, MVP-іңді алып кет, 60 юз. Яқы болмаса пұлы керек болса, пұлын салып береміз. Telegram группада Ридба десең, мен шығаман. Ридба 2 деп жазып жүрмеңлер. Себебі Ридба 2, бұл менің басқа да компьютер жұмыстарын істеуім үшін екінші аккаунтым. Ол вообще как PUBG-да стрим бойынша араластырмаймын. Анау басқа жұмысқа, мұнау басқа жұмысқа. Күндізі басқа жұмыс, түнде басқа жұмыс істеймін мен. Поиманда компьютерда ұйықтайтын адаммын мен. Как 13, Rage, Lady Caesar, как 1 килл, 3-ші орында. 5 килл мен GTM, Kings Power. 17 килл ба, Сайонара. 15 пе? Да, 15 килл. Молодец. Kings Power. Мен жаспан, ұзыр. GTM және как?Ержмот как? 4 килл. RX 2 килл, 8-ші орында. Тиям Қарекең 11 килл. Ё-майо. Қайда өліп жүрсі жігітлер? РК Ринат. Тиям Қарекең Нинджа. Де Санчо. Де Санчода ең көп килл қылатын игрокlarымыздың бірі. Жақында жігітлер. Ең көзге көрінген игрокlarымыздың, мәселен стрим орталарында чувствительностьларын көрсетемін. Не дейсіздер? Алып берейін бе сол игроклардан? Ең жақсы чувстволарын. Қалай қарайсыздар? Нормальный пікір, прагымыздың ең актив, ең жақсы ойыншыларынан чувстволарын қойсам. Тиям Hunters, берді контент мекер Цеза, 7 килл менен 10-ші орында қалып кетті. Көріп тұрсыздар, қаншелі конкуренция күшлі жігітлер. Көзге көрінген игрокларымыздан қиналып атырыпты топ алуға. Deadly Squadis, как 13, бұл жерде 5 килл. Evil Notelon 3 килл. SV 1 килл, как Қарапайым Қарекең 2 килл. Жержан жыланлар 3 килл мен жауып кетті. Зор ойын болды, набарепнейді. Сілерге де рахмет. Как MC 4 килл. Vintage кіріпті берді. Тәсіледі байқамадықта ғой ажел. Міне контент мекер TikTok'та біраз болсам өзінің подписчиклеріне ие. Ажелді кім тайыншылар? Фанатлар бар ма бұл жерде? 4 килл менен 17-ші орында қалып кетіпті яқ. Қарапайым Қарекең, как 5 бармақ, бұлар 4 килл. Бұл төмен как MC минус 24-ші орында. Жинақ қиян, бұл жерде дуа кіріп, Дәулет ақылы ойнады, молодец. MVP-ны алып кет, 2 килл мен топа дейін. Олдан сәт емес. Бұйырған екен, есебе екен, қашып тұламайсың, аласан соны. Ең көп килған игрок, Конрад Еспорт, Азико, 8 килл. Ең жақсы игрок, Токсик, 2 килл мен ең жақсы игрок алып жатыр, молодец. Последний краб, ақыры қан төсесі Дәулет. Да, MVP-ны именно Дәулет алып жатыр, менімше. Қанық ол, бірақ топыр алдым. Молодец, Дәулет Абдукаримов. Да, сен айырып тастадың. Мен саған сендім, үміттіледім, байқадың ба? Ізге қарап көрсең, YouTube'ты ізге қарап қайтарып көрсең, мен саған сенемен деген жерім бар. Сен топ 1 аласаң қазір дедім. Алып тастадың дедім. Алып тастадың. Көрдіңлер, көргендер бар. Так. Және қойып тұр. Ойнаймыз ба және жігіттер? Қане, го, ойнаймыз дегендер. Жазамыз.
Ойнаймыз дегенде жазамыз қане. Го. Және карта болсын ба? Наушник. Кеттік, братан, жігітлер. Не ғой? Лоббия шығатыпты, айтылды. Лоббиға қосып жүрмін, күтіп отырмын. Қосып жүреміз қазір. Не ғой? Давай, го. Керек пе? Ойнаймыз ба, жігітлер? Активпіз ба? Актив көрсетіпсек, жігітлер, қане, жаңағыдай өзбек ағайларымыз кесін, қане. Ағай емес, ау? Андай, нелер бар ғой? Көре алмайтын өзбектер бар ғой? Көрді ғой, жаңа көті ашып кетті ғой? Біздердің активімізді, бізден қарапайымдылар жиналып жатқан көріп, шыдай алмай, небір сөздер жазып кетті. Давай, жаз, көтің ашса дедік біздер. Го, жігітлер, актив боламыз. Жігітлер, мен ID пароль алдым. Сіздердің үшін ID пароль тасымын қазір. Міне мияқта. Қаншелі коммент көп жасалар, жігітлер. Уже рекомендацияға шығады. Айып пісем, жігітлер. Ақырғы ойын, міне 6-шы ойын ба? 5-ші ойын көтті, түсінбей алдық как. Қалай бұл көтті өзі? 5-ші ойыны өзі ма? 5-ші ойын түсінбей алдық. Бүгін тоқтамай жатырмыз. Актив бомба. Так. Мен хайран қалаттан. Мынандай активті көріп. Қолауларды көріп. Так, так, мынандай. Го, кіреміз. Кіре алмайған қалып ал, жігіттер. Серьезно говорю. Міне, көрсетемен. Так. Так. Мындай. ID сұрап отқалар. Го, лайкты бір зоң қыпсақ. Экран сразу қосып жүрім. Лайк баспағалар, лайк. Бүгін бомба ғой, жігіттер, айырып пісек қане. Дальше. Не тормози.
Snickers'ni как мындай бәрі тасталды. Жігітлер, мен сілерге аварийный нені айтуым мүмкін? Слова. Лайк баспай отқанлар, коммент жазбай отқанлар. Абайлы болыңлар. Пайымыны лайк баспай, коммент жазбай, подписаться басып ұмытып кеткенлер жігітлер. Мамаңыз шақыру өтемалы көбірек. Мамаңыз түнде болса, хай балам қыл жібер деп жұмсап қалуы мүмкін, шақырып қалуы мүмкін. Кайф етіп ойнап отқан уақытларыңызда. Соның үшін лайк, коммент актив болып отсаңлар жігітлер. Ойлар зор ашылып, минимум 5 кіл гарантиясымен шығасыздар ғой жігітлер. Алехандро, охо дейді. Да, братан, поименно біздердің қарапайым рухларының қолдауы мынау. Что там, Алихан брат, аман ба? Қалай денсаулығың, братан? Міне ғой, мияқтамыз ғой біздер. Тауамыз жүрсем ба? Топ 1-ге не бар? Топ 1-ге. Ерангел ғой, енді МВП. Дальше. Топ 1, МВП. Всегда әрбір матч үшін 60 сүйіз. 60 сүйіз. Так, мындай. Как? Бәрі келді, ID как, бля, біздердің мияқтымыз бар. Бақан. Мындай, какие-нибудь бар. Так, мияқта, көп, как, телеграм группа бәрі жазылды, қаралды. О, плюс 100 шарт емес қой, азетіп ойнасаң. Надо тағы күшейсең. Бля, қуанышым ішіме сыймай жатыр. Рахмет айтып шейді. Дәулет, поименно сен телеграмда жазып қой. Не саған? Қайтсам болды. Қайтып жазсам екен телеграм ақылым саған. Телеграмда жазыңға маған. Бұған, мынау. Сен маған Дәулет, ерпің емес, МВП 100, 60 алдың. Соны сен алуың үшін, өзіңе қабылдап алуың үшін. Короче, телеграм группада ридба деген бар. Күшкіше деп жаз болмаса. Андай, аның домалақ келесі бар ғой, сондай аласың. И сөйтіп ридба дегенде и бар ғой, екінші әрібі. Бірі болу керек. Сөйтіп жаз. Сол username жазсаң, Дәулет Абдукарим. Как мені табасың, інім? Жорам қатармасаң. Үлкен болсаң, братым. Оқо, қылан ғой дейді, аманға брат, шүкір алла деп стриме болдың бә. Брат, еплеп атпыз, Алихан брат, қолдан келгенше. Бақа жоқ болып кетті ғой. Одан олма қабарым жоқ, братан, Алихан аға. О, мен жұмысымам жоқ, қабарымам жоқ қой. Хамме асығып, лоббиға кетіп қат. Қап қоймай. Как? Неде? Так, 8 болса, 5. Неде уақыт жазылды, бәрі зор. Так, уақыт қойылды. Да, кваме сен. 100 шарт емес қой, азетіп ойнасаң. Сен кәм дұрыс, бірақ 60-100 как жүді аз, онан біліп тұрман. Бірақ мен актив тұрман, компания рухларынан. Даже харабыр ойын үшін, не десем ат?
призер еле көбейеді, тоқтамаймыз жігіттер. Турнир болады қатары. Турнирам қыламыз, ТДМ турнир. Карлбакстында қандай командалар бар, бәрін жүзеге шығарамыз. И менің мақсатым Карлбакстың как 10 команда, 10 команда болғанда 10 команда ұстап тұру емес. Менің яғымда запастан 100, 200, 300 парталай командаларды салыстырып ішінен еліктен еленіп шыққан, не дейді? Ең күшті 10 команда шығарып, басқа елдегілерменен 10-ға 10, 8-ге 8 или 20-ға 20 дегенде. Так. Так, нұқтай бар жатса, саз. Алиханаға, что там? Біздерім қиналып тұр. Так, просто жаңа біліп қалдым да. Так, мындай шығарып жібердің, рейд космо. Екім шығарған жоқ па мен. Старт 58. Старт сұрап жатыр. Сонда емес пе де? Так. Так. О, Алиханаға, мияққа келдің бе? Уалейкум ассалам. Уалейкум ассалам дейсіз, братан. Жасым үлкен жеген. Ассаламу алейкум, братан. Так. К вами зор бол рейді бірзат 18 дөлетін 18 деп қой. Картадан кейін ТДМ 4 ат сияқты, Расул еті. 4-5, короче, 4-ке 4 деген, тайым болсаңлар, любой бір кланға визит басаң, қабылдаса, давай ойнаймыз. А так. Ана клан басқа сілерге напротив дос есабында визит басаң жерлер. Онда қырылып тастасаңлар, маған онда игрокалар керек емес жерлер.
ақпарат таслай берейік. Адам толмай жатыр. Да, адам толмай жатырған себебі әмме актив болды. Зор. Себеп сағат 1 болды жеттер. 12-ден де өтіп кетті. Сағат 1. Сондай актив тоқтатпай жатыр. Бәрі зор. Дегенменен адамдар көбісі ұйықтайды. Так. Уақыт болды. Ойлаймыз. Так. Так. Мен таза кланға өттім да дейді. Брат, ассалаmu алейкум сізге. Және бір мәрте. Мен таза кланға өттім да дейді. Қандай, Расул? Чак, так, мындай ғой. Қарапайым қарекең керек, азист келер жерде. Сөйтіп, короче, шаршадым. Визит тастаймын десеңлер. И ана клан игроклары қабылдаса. Дос ретінде визит тастаңлар, бірақ жеттер. Тыныштықпен таусылсын. Еш уақытта қырылмаңлар. И екі клан 2-3-3 бірақ бірге бір еш уақытта мен разы болмаймын. Мен жоқпын ол жерде. Бармаймын бірге бір атысатын жерге жеттер. 2-2, 3-3 или 4-4 атысаңлар. Мен как стримде атыссаңыздар, стримде ойнасаңыздар болады жігіттер. Тадайым. Көптен бері ешкім айтатпан, ойнамай атырыпты. Vintage, Discord, Evenopilon, жыланлар. Пачинкиде жыланлар жүргілер. Ойлаймыз. Біреу-біреуіңізге визит тастасаңыздар болады жігіттер. Ойнайман деп. Так. Evenopilon, қандай желасқыған. Спидер Фокси. Менімше 3-4. Бас жақтан файтлар бар бірақ. Өзінбей атыр. Басыланбай атыр, еш жақта файт. Қайықта бірінші файт басланса, соны алып беру әрекет етем шегітлер. 13 игрока Жастерман. Жыланлардан жер жылан бар. PH Snowme. Көреміз. Конкретный спорт, Evenopilon, Vintage Kingsport, жыланлар. Қайсы команда пайдасын шешіледі ойын Пачинкиде. Insane деген игрокымыз. Қайықта. Так. Джорджи Полда. YouTube связан ног. Не деген. 13 игрок бар. Baby Sander. Тұрғызылуға әрекет. 13 игрок бар. Бұлар ода күшілі. 13. Не өкетті? Өзіне өзі қалай ног. Ешкім жоқ қой жеттер. Дәм, ерде игрок бар. Insane. Бір өзі.
дегенмен қарсылық көрсетіп жатыр. Әп, потай. Нема? Таныспешілік па, жігітлер? Таныс бар жерде шанс бар. Рустем Бегдулаев Исаков 0317. Да, усернеймін. Ұсыған жазып жіберің. Тадем атып көрек. Давай, тадем атсамыз. Бірақ стримнен кейін. Бүгін емес, күндіз. Пайымында бос уақытында жазып қойпан. Өзіміз арқайын ойнаймыз. Go, лайк баспан, лайк. Жігітлер, ұмытпаймыз. Insane. Бір өзі. Бұл жерде тимейтесіп кетті. GTM бар. Жақсы игроклар. Тямов, Хантиарс бұл жақта және бір. Инспека, бұлар да күшілі. Гвардия. Кәр гвардия. Не өп кетті. Хулиган. Деді Цезар, Рокстар, бұлар да күшілі. Саксой. Да, болды жазып жібер. Мен де мегабайтша шықтым стримнен. Давай, удачи. Сөйлесеміз арқайын. Қолдап отқаның үшін рахмет. Да, сөйтіп, мегабайтша анау деп түсіндіріп айтып кеткен игрокlarымызға мың рахмет. Садағасы кетейін бұндай игроклардың. Брат, друзья, орынбасар Пахратинов. Брат, друзья, тастап қойдым. Алып қойың. Болды. Орынбасар қабылаймыз. Бірге ойнаймыз. Босап атсақ. Сен мен друзьямдасың. Инсколден, жетем Қарақалпақ, Ледик Сеза, Инсбека бұл жерде. Кәр командасына Хулиган, Гвардия. Бұл командада күшілі Кәр деген. Кім біледі? Гранатасын туда. Кәр Хулиган. Фул кірген. Граната. Сәл алжасылды. Так. Лайк баспаған жігітлеріміздің қызлары телефонын алмай қағай жігітлер. Соны еткен уақытларыңызда. Жетем Қарақалпақ. Граната. О! Қандай шуда? Ответ бар ма? Гвардия. Хулиган. Кәр Алишар. Басшақы файт. Бірақ бұл жерде менімше қызықлау болады. Себебі және бір команда келдір. Тактик жайласы болған. Командави ойындар күшейіп атыпты. Себебі бізде турнирге таярлық жігітлерімізден. Так. Жетем Қарақалпақ. Голден. Жастерман. Дәрғали жүр. Қайықта файт? Не өлі? Ютуб Цеза. Кәр Коля. Коля қайда файт болатыр. Нуак өзі. Лаккифер. Дэм. Тұроз алуға әрекет. Кәр Гвардия, Заксой, Хулиган. Так. Шене кімдер бар? Мистер, қандай жайласып едің? Бәрі бір пайдасы жоқ болатыр. Тямов Хантерс игрокі Заксой. Берді Тямов Хантерс ТХ игроклар жетіп кеп атыпты. Бірақ басқа игрока Нуак. Файтты давам еттіре ме или тұрғыза ма? О, как хулиган, как киберспортсменский әрекетлер. Инен Лакифер. Блядь, еді алып қойды.
Sen like basıp kalsan Rasul. Bayım sonuçta mamam telefonunu alıp koyuyordu. Mamam be? De Shahnoza Babayeva. O'zbek sila da O'zbek sila. Biroq qarindosh siladan keyin. Avf. Muah, bitta Tima. Like подписывайся, beğenmezsin. Sen kommentere az yazgansan onu. Bayqavattan arası. Onda like'ты қызғанып басқансаң, әртүрлі затlar тауа береді дейді. Так. Тема Фантерс. Тема LNC. YouTube Kvami жайына жетіп келіп жатыр бұл жерде. 29 игрок, 22 команда. Командалық ойындар күшейіп жатыр қазірде игрокларымыздан. Kvami. Здесь бұл жақта машин, зак. Бас жақтары файт, бірақ бұл жерде тона қалып беруге әрекет етеміз. Ең көп жазған мен шығарман дейді. Біліп отпан. Саған рахмет, Расул. Ита дегенде зәт. Ұмытып қалдым мен. Тима. Вами. Екеуі де күшілі. Көреміз. Фул. Аз ғана қалды. Олардың бәрін сатады. Хулиган. Бұл жерде Тима Альфаны оқылуда. Тұрғызолғады. Что за басқа автомат жоқ па не? М16 мен біздердің үйірклері оружие сайламайды. Көрдіңдер? Вот сіздер файт көрек. ZXT бақылауда жоғардан. Және жақтасаң барлығы көрінеді саған. Insane. Не болды және. Бір өзі болса жақсы ойындар көрсетіп атыпты. Үрақымыз. СВ, Лами, ізін оқымаймыз. Так. Давай ақына шекем. Бұл жақта ТХ, файт басылап. Так, көрдік сенден файт. Рахмет, как жиында.
Более гвардия как тұрғызуды. Так. Гвардия. Careful. Так, шутник кіргенде олады. Күшілі олады бұл командада. Себебі капитан команда. Көп жағдайда капитаны басқару арқасында шешіп кетеді. Көп командалар. Әр командада капитанның орны бәрі басқаша білінеді. Команда ise 4 kill. Так, бұл жерде 3 команда. Жақын жерде жетем Қарақалпақ. Бұл да күшті игрок. Insane and all fight ko'ramiz qani. Insane me 3 HD mi? Bunday. Ko'rinib turg'ay anda игрок. Qalay ko'zingizga ne bosib ko'rinib turg'ay. Давай fight. Davlat aldingi o'yinimizning MVP'si. Aytib qo'ydik, eshitib qo'ydimmi deyman. Go, like bosib like. О, Жасырман. Батники шағасында fight. Тура олар күшілі, сол үшін тексеріш оқиын. Передача сноуми. Но, юрқларымыз. Так, маус, экзе. Ойыншпаз деген ерекіміз құтырып атырыпты дейді жыланлармен бірге. Бұл адский, бұл да төртеу команда вообще жарыс. Үш команда үш игрок болса да қай жерге дейін бара алады. Және бола ма? Көреміз сіздер, активлігіңізге қарай ой көреме дайын. Жыланлар, как МВП-стра, бас. Benimce Davka degенді кім есті? Davka деген игрокымыз. Осы. Давай. Қыржыландан ойын көріп. Қана. Қаржылан.
Ninja, o ninja. Так, лайк сынып қылып да алып беруге әрекет етеміз. Так, Саке. Так. Да. Адик Ибраимов. Так, Дәулет Абдукадиров. Брат, 100 қашан салып бересіз? Сен маған жаз. Мен саған жазамын қазір қара. Қойымын осын телеграмға жаз. Сен маған хабарласпадың ғой, Дәулет. Міне. Мен сені таба алмаймын ғой сірә. Сен маған айдин жасап қой. Сөйтіп қалып қоясың сен сөйтіп. Міне. Қойымын осындай телеграмға осылай жаз. И мен шығамын. И соған жаз, яшма Дәулет. 100 салып береді, бұл сенің несібең. Ешкім ала алмайды басқа адам. Сен АВП-ңді. Бірақ стримнен кейін таңға дейін салып беріледі, арқайын. Бола бер Дәулет. Қойымында ешкімге жазба, ешкімге сенбе. Группаға скриншот тастама. Сен атыңнан басқа біреу жазуы мүмкін. Сол үшін ана менің айдиым ана телеграмға жазсан. Менің аккаунтым. Так. Берде Адик Ибраимов. Jason, что там? Міне, ең арзан үй сервис жігіттер. Өзбекстан бойынша как осыдан арзан үй алсаңыздар, маған айтың, мен одан да арзан қылып беремін. Анық сөзіме жауап. Мияқты мынандай екен, сен адыңдар, мен одан да арзан қылуға әрекет етемін. Міне, үй сервисіміз жігіттер. Телеграм группамыз, телеграм каналымызды табылмайды. Қалдары жүр. Міне. Ай, онда жаза берме. Так. Канал. Төртінші зәтті, да? Так. О, қандай реакция? Адик. О, не деген оян? Оған нинджа меніз. Так. Тема Фронтеш, тема Қаракия, МР, Оғазес, Нежді бір өзі. Екі кел. Шайғас болған, жақсы. Да, Jason, қаралбақ сыйла деген зат қосайын, ә? Жейтілер. Қане? Лайк, коммент, баспағалар. Қане? Енді көріп отқалар жейтілер. Қаралбақ көріп лайк, енді көріп отқалар. 111 лайк. Лайк баспағалар жейтілер. Аз етіп ойнап атқан уақытларыңызда. Кайф етіп ойнап атқан уақытларыңызда жейтілер. Лутлап, жайғасып, жейтін затылан жейіп, как жейтін затылан әкеліп отқан кезде жайғасқан уақытта. Енді файт қыламан деген кезде командаларыңызбенен. Дроп аштыңлар, 406 Хамезат бар, елулік магазин. Как быстрый увеличение магазин. Хамезат фул лутланған уақытларыңызда. Файт, енді бастаған уақытта маманы шақырып қойға жігітлер. Балам деп, как жұмсап. Аз ет, жұмсағай сол уақытта. Лайк баспағалар, коммент жазбағалар. Қолап қаралбай ұлғыларын. Қол үшін көрсетпегендер жігітлер. Подписка басуды ұмытқалар. Жаңағы тілегім. Мамаларың сол уақытта жұмсап қалғай. Кайф етіп. Ойнайын деген уақытта. Го қане, сол үшін мамасына қорқатылар, го лайк. Мамасын үрмет етеділер. Да, қарақалпақ сыйла жейтілер. Ұмытпайық. Беріңдер қарапай ұруқлар. Бір-бірімен неғылап, опыт алып, қарекет етіп. Тоқтамай атқан ұруқларымыз барлығы. Саке. XX. Жоза, мердегі бәрі мамасынан қорқпайтылар ма?
Масым жұмет етпей ма не? X, саке. Қане го. Файт. Зона кіру керек жігіттер. Болмайды ғой. Атысу керек. Егел нотело факси. Арон. Ау, пашар. Да, спидей. Және файт қайрылады. 13 баз, как маус. Қандай қарсылық көрсетеді 13 клан игрокларына қарсы. Бұл жерде әмме қарылпақ игрокларына белгілі. Қарылпақ. Да, белгілі контент мейкер. Ең күшті игроклардың барлығы осы жерде жәмленген жігіттер. Өзіңіздің күштеріңізді көрсеңіздер болады. Пайыманы. Как нандай деп кірмей қалып, өзіңіздің сөзді жасап алып, ойнамай жүрсеңіздер, өзіңізге қыласыздар. Себебі бұл жерде әммесі күнне-күнге өсіп барады, тоқтату қиын да же. Күнде ойнасаңыздар да же қиын. Ал бір күн, екі күн қап қойсаңыз вообще өзіңіздің орныңызды табуыңыз қиын болып қалады. Ой, арқайын аламан деп ойлағандар. Ойратпа шамаларын. Міне 13 клан игроклары. Ойла көреміз. Арқандай игрок емес. Қандай контент мейкер, қандай күшлі болса hem қарсылық көрсетіп отырыпты. Көрсете алады. Волга мод, Волганың ішінде қандай жетіскендігін бере жатпыз. Енді бір айда вообще тоқтаталмаймыз меніңше. Маус жызланулар кіріп келіп атыпты. Көреміз. Маус 12 игрок, 6 команда, 11-ге азайды қазірде. Енус, не деген? Айттым сізге. Атыске болса өзіне деді. Сондай бір мен салып кетті жігітлеріміз. Шаққан. Деді. Ал, жызланулар еще как 13 кланикалар бір санға азайды. Бірақ килл сан тоқтатпай жатыр, жетіп кел. Жерде. Кер нинджа. Тем қарекең 4 килл. Как Эвел. Здесь прям Терренс. Так. Терренс естиватыр. Оазис қандай желесқан? Ой, зона ғой. Шығын жатуда. Еш зона кірмейсің. Қарапайым қарекең керек. Оазис. Бұл да күшті игрок. Килла саны ше. 3 килл. Да. Нин, как жылаулар 3 килл. Как бұлар команда зонча 3 игрок қалған. Қалған бәрі солы. Көреміз. Тем қарекең және бір мәртте топыр ала алама. Го житлер. Лайк, коммент. 57 басып ұмытпаймыз. Барлық қарылпақ игроклар осы жерде. Осы жерде емес. Как қарақалпақ села, Джасон, Чодам. Тағы болама. Көреміз қазір. Инсейн. Көреміз жігітлер. Сіздердің активлеріңізге қараймыз. Будка. Да, будка болуды маңы бар. Оазис. Минус. Чо. Сіздер менімше тем қарекең ұрықларын азайтқаныңыз мақұл. Қыржылан. Өзің үшін өзің әрекет етесен. Өзіңе керек деп ойлаймын. Бұяқты 8 да 4 килл. Істеген 7 килл, как нәрсе.
Меніңше тем қарекен топ ойнап жатырыпты. Жасон зат жазып ең. Мына сенің затларың бұл жүріп түсіп жатыр ғой. Go. Қане. Қыржылан. Қыржылан. Так. Кім топ ала алады? Меніңше бірақ атымалығы тем паркинге көбірек. Секси. Бірақ қыржылан да күшілі, секси да күшілі. Тем паркинге олардан подарки емес. Атон. Так. Жақсы жайласқан. Атон қандай? Минус. Қыржылан жақсы ойнады бұл жерде. Тұрғызу алып жатыр уже. Гранатасын туда. Қандай? Кіріп кеткенде айнадан кірсем. Еплеп жақсы болар еді. Қыржылан. Давай дальше. Гранатаң. Да, гранатасы тосып қапты игрокымыздың. Макс. Және, менімше. Бұл игрокымыздың да гранатасы тосылды. Боламатағы, будка го, будка ашса, ребята, оңеқ дейді. Да, будка болады, ұда қалесек. Будкамды қане, реакцияға. Көміл қаға үйірқарымыз бар ма, жетлер? Оған дейін. Будка басадынаман деген ойын тосыламан деген Еламыз. Давай лайк, бір жүгіма қыламыз, жетлер. Лайк баспаған, подписчик баспаған, комментарий жазбай, қолламай отырған үйірқарымыз, жетлер. Будкада телефонларыңыз батарея болып қалуы. Мамаңыз сәңіп қалуы. Макс. Топа дейін. Тем қарекен және бір мәрте топа дейін. Не болды? Тем қарекен құтыру қарады ғой, жетлер. Рап, Атон, Нинджа, Макс. Короче, 7 кел. 8 кел, 10 рупланды. Жылаулармен бірге. Как? GTA 7 кел. Да, мамасына қорқатылар, мамасына құрмет ететілер, лайк басып атыр жетілер. Молодец. 3 кел. Қарапайым қарекең. Менен миллион команд сүйіқлар. Так. 4-ші орында бұлар. Мауз 3 кел мен 6-ші орында. Как және Time of Hunters. Хаш Заксо 5 кел менен. Командасында 6 кел мен 7-ші орында. Және КР 1 кел. Эвилнот елан. Молодец. 7 кел. Жаман емес. Vintage, Конкрет, eSport игрокалармен бірге 10-ші орында. YouTube Цяза не болды? Да, қиналып атырыпты. Time of Hunters, TH. Бірде бұлай. Стабильный ұстап қалу қиын жігітлер. Так. Жылаулар жолып кеткен. Және болды. Тем қарекең. Деде бір мәрте топ 1. MVP. Білмейміз. Өздер хабарласыздар. Телеграмда Рыба мен MVP-ны алып кетесіздер. MVP 60-100 жігітлер. Ең көп килған игрок. Time of Hunters клан игрока. TH. Заксой. 5 кил менен. Ең көп килған игрок дейді жігітлер. Ең жақсы игрок. YouTube Квами. Өзінің реакцияларын көрсеткен. Выживание, харекет, как өзің әмезетіні қарайды YouTube. PUBG. Шаршадық. Және кім десем ат. KR Max. Ақыры қан төгіс иесі. Хитлер. Және ойнаймыз ба? Ендігі карта будка қой.
Қане го айтайық. 12 адамдарымыз қанша? Көрейік қане жігітлер. Го. Қанша 12 адам көп болса, сонша кайф етіп ойнаймыз будканы. Кім о реакция, көміліп қана реакция, шом шығатын игрокларымыз кімдер екен көреміз қазір. Ол прагымызда біраз парқ қылады жігітлер. Бірақ по кайфу ойналатын зат будка. Прагта 5 күнде 5 карта ойналып жатыр. Ол да көп. Егер тиям андай не турнирдегідей қылсақ, андай турнирдегі карта лобби ашылады жақында корейский пабтан. Ол да так. Тиям боп, кімге атсот қалғансы білмейсілер. Турнирдегідей ойнаймыз құда қалыше. Онда қыламыз, турнирдан тоқтатпаймыз, әжін қылып әрекеттеміз. Тиям қарекең сыйлады, тиям қарекең тоқтатып алмайатпыз. Мақсут Рахимов, тиям қарекең, кәр сыйла жігітлер. Го! Лайк баспағанын қыздарды тастап кеткей. Біздер апасын ойнаймыз жігітлер. Қызларыңыз телефон алмай қой жігітлер. Кеттік. Ой, мистер сыйлады. Короче, мені МВП алған игрокымыз бар еді. Игрокымыз Дәулет Автокадиров. Молодец. Жазып қойсаң, мен қарадым. Так. Ой, бля. Жігітлер, дайынбыз ба кейін картаға? Будка, по кайфу. Қалегенше ойнасақ болады, реакция көрсетеміз, кімнің реакциясы қандай, бәрін қарап шығамыз. Дәулет, так, молодец. Друзьям толып қойған. Пабжамыз, телефонға зор. Insane, Instabag. Так, жігіттер арқайын қабылаймын. Так, қазір лобби ашатын болам шақырам. Сол ашып береді бүгінгі полный. Го. 111 емес, 115 лайк. Біздердің балалар тоқтамайды жігіттер. Қарылпақлар қандай екен, қарылпақ қайтып бір-бірін қолай екенін көрсетіп атырыпты. Ғана бір өзбек көтік шығған бауырларымыз келіп, көт ашып кетті. Өзбек қарылпақлардың қандай күшке екен қайтып жиналып атқанын көріп. Көт ашып ардып жатыла жазды. Давай жаз дедім до конца. Қазір будка. Дайынбыз ба жігіттер? Сіздер қанша актив болсаңыз жігіттер, сонша рет ашылады карта. Жігітлер, Праг ашылып атырыпты. И одан кейін бізде ең арзан Өзбекстан бойынша, Өзбекстан емес, біздердің ең арзан UC фейк болмаса, андай ең арзан жерді тауып келсеңдер, мен одан да арзан қылып беремін UC. Жігітлер, 340 UC, 50 мың сом бізде. Қаяқта арзан? Қойыманда маған скрин тастаң. Мияқта мынандай қойса, неге мынандай деңдер, мен одан да арзан қылып беремін. Егер ол официальный өзі болса. Алло, Бахадыр, как, нандай. Бір топыр алған команда 60
Да, бірден бір лайк болыпты, бір алған командаға алып сөз берілі. Бақадыр Жұмабаев, сен қате ойлапсың. Мынандай түсіндіріп берейін. Топ 1 алған дегенде, мынандай MVP өзі жазылады, ең көп килл қылған, я болмаса ең көп урон берген, сондай өзі анықтап береді. MVP деп ойын ақырында скрин шығады. MVP деп поименно 4 еуроның біреуіне беріледі, сол командадағы MVP сол кім болса, соған 100 салынады. 60-100 топ 1 алған команданың MVP-сына сіздер. Сол игрок келіп хабарласса болады. Мен сол игрокқа салып беремін 60-100. Телеграмда Ридба Бақадыр Жұмабаев сұрауға жауап бердім деп ойлаймын. Так. ID маған келді. Так. Стримнен кейін таңға дейін салып беріледі. Юслар. Так, пароль бар. 749 8211. Так, қазір. Уақыты жүді аз. Себеп бұл будка еді. Так. Санукта, жігіттер, по кайфу ойналады. Буткемп. Буткемпке шеттен түспеңдер, буткемптен басқа жаққа түспеңдер, жігіттер. Себебі кейінгі ойын басыланып кете береді. Так, санук, буткемп, мындай. Так. РЗ тәгейді салып отыр. 60-100-тан көбейтіңсі, қарылбақ қап жем. 60-100-тан көбейтемен. Себеп сіздер актив болсаңдар. Активті қанша көбейген сайын мен бұған қызық емес, қанша актив болсаңдар сонша көбейтемен. Ярпа, как әртүрлі затлар ең көп килл қылғанға. Так. Так. Давай, го. ID мұнда ғой, жеттер, ID мұнда ғой, уақыт азғантай алып. Го, себебі бұл будка. Шаққалардың майдан жазғы деймі? Себебі бұл будка. Будка болсын, будка бұл. Как? Мұндай? Мұндай ғой. Го, кім шаққан, кім тез, кім епшіл деп. Детсаттағыдай қуып көте берсең. Гак. Так, бұл жерде опыт алу үшін ғой негізі мақсат. Юси, ол кинет. YouTube каналда ем актив болғандарға. Приздар беріледі. Еле. Поиманы кім актив, бәрін байқап жүріппіз. Го. Қане, ең көп актив, как Буткемп, король, кім о, жейлер? Біліп олайық соны. Буткемпті айырып тастайтын игрокlarımыз қане? Буткемп менікі деп жүрген игрокlarımыз қайда? Так.
Ой, сен ұйқыламадың ба ау? Жатам. Демей қо. Так. Bir 116 емес, 117 лайк. 117 лайк, сәвлау ет. Мен Bootcamp королін анқылауға әрекет етемін. Рэп. Өлтірсең. Так. Яқ, машын жуып жатыр едім. Бағана жуатын болсам, бірақ үлгермей қалады екен мұнда. Так. Брат, қос мені. Блогер Ақылбек. Блогерс Ақылбек. Брат, қос мені. Қайыққа қосайын? Телеграм уже сен қосылған жоқсың ба? Қайда қосайын айт, түсіндіріп. Екің қандай? Менде друзьям толы жетер. Арыспай өшірейін. Және бір шужай біреулерді өшіремін деп қарлы бағырғыларын өшіріп, алып, қарлы бағырғыларына көйлі тиіп алармын. Сосын асықпай өшіремін. Мәселен, ерде өзінен звезді жасап алған үйірғыларымыз бар. Асықпай өшірейін. 13. Так, 1 минут қалды. 10 игрок. Дуа қылып жібер, адам аз болса дейді. Дуа қылса зор бар еді. Дуа қыл. Так, да, мынау бір команда фул ғой, мына жерде өзі 14 игрок қой. Да, демалмайны 1.46. Так. Жазын сен ядлап алдың, ә? Мен жазып үлгермедім. Ядлап үлгермедім мейлі. Қайсынан зат қойпан. Так, давай бір 20 лайк. Сол, бір 20 лайк басқан керек емес. Bootcamp'ті тазалап шығарып дейді өздер. Коды Жабақыр Шакиров. Коды бір ғой. Кірғане, как Жабақыр. Бағана ұраққа дұрасқан ғой. Көрғане жағдайың, хотя Bootcamp'ті жағдайың көр. 14 игроктың ішінде көре ғой. Саған шанс. Оғайын басылап кетті бірақ. Так. Бір 20 лайк кім жетер. Bootcamp'ті тазалап шығады дейді ғой. Қандай движение игроктарымызды. Так. Bootcamp'ке әмме реакция шомылы шыққан үйріктарымыз ғой бұлардың бәрі.
жігітлер, 120 лайк басқан игрокымызға қыздардың өздері звон етеді дейді ғой. Ал самолеттен бәрі сәкіруде, ешкім қалған жоқ. Ең ақырғы нинджа сәкірді. Бірақ QR нинджа. Және кімдер бірін жетіп қалуы мүмкін. Менімше QR нинджа жақсы сәкірді. Кетіп орды. Так, Го режимде. Қане, файт, нинджа. Жолда. Керараф, болды тебе. Подарок тебе. Қандай жағдайларға дайын тұру керек екенін көрсетіп қойдым сізге. Insane. Так. Ебать. Как салат. О, insane. Минус. Қандай реакция. Мен. Ебать. Инсин бәрі жылы ма не? Қар. Уэсмейсер. Так. Біздерде картонда файт болу мүмкін. Файт жақын. Себебі күтіп тұқты. Күшігіме сөйлес тұр бұл. Давай, жігіттер. Жаңа айтқанымыздай, 120 лайктың аржағын басқалар. Инстаграмнан қыздар өздері жазады. Болмаса байқамай отқан болсаңдар телеграмнан көріңіз деп, телеграмда жазған болу керек. Так, мистер, лайк және нинджа. Мына Insane Me деген жақсы ойнайды екен. Да, Insane жақсы ойнайды екен, как движені зор, қарай. Килларым зор, бағана сквадларды қанша қиындап тастады. Ярангелго. Да, Ярангелге. Дінге қамады ау, жасыған. Шаршады ау. Ертеңін давам еттіреміз Ярангелге. Insane. Қандай пикать. Атуан. Минус. Insane басқан өзге деді. Көреміз атон қайырға дейін барады енді. Және ойын бар ма? Давай сіздер актив болсаңдар және қыламыз. Го. Бәрі сіздерге ойнас жігіттер. Давай деп тұрсаңдар. До конца. Саке. Анда. Өмір әдейін. Қарапайым қарген үрока. Bootcamp, go dedi. Адам аз емес, уақыт аз қойыппыз, сол үшін адам аз кіріп атырыпты. Үлгермей атырыпты, 5 минутты. Жігіттер. Bootcamp және не дейді? Саге. Кермакс, не зато жазбайын. Біздің бот чаққалық қылып бұда дейт тұр ғой, неге еген білмеймін. Бүгін жазбайш. Біздің ботам қатысы тұпты бүгін. Албырап атыпты. Сіздердің тез коммент жазғанларыңызға. Алдыңда жасымды. Как, нинджа. Немше кіре алмаған болу керек. Қарапайым қар екен. Бұл да кибер игрокlarımыздың бірі. Қане бүгін реакцияға шомылып біргендер. Атон сила ғой, да, атон сила. Го Bootcamp тағы. Қане жігітлер.
Актив. Бомба. Клайк. Дальше жителер бүгін бомба болды. Ақылдашкен бомба болып тосылсын. Нинджа. Go, Bootcamp тағы Gold Star Gaming. Давай. Хе-хе, Макс. Кіре алмай қалып оңай болмайды да. Жоғатнем. Міне, көріпсіз. Әмесі де күшті, өздері біледі. Просто так. Әмесі бір-бірін күтуге атыр. Лайк, бәрі отыр. Как, Атуан. Так, харекет бар. Сәке, бұл да отыр. Тек әмесі бір-бірін қатесеу, бұл да отырыпты. Терренс, бұл да күшілігірақ. Бұл да күтіп алумен бәнт негізі. Қане, Атуан. Бұл да отырып алды. Әмесі отырыпты. Зарай бар жығматы. Атуан. Атыңды өзгетпесең прям кексің ендігіден былай. Серьезно ма атың жақ тұрған жоқ. Адам айырған емес. Просто поименно. Көп адам білет, бұл аққанда қабары бар. Көп адамның атымның өзі зор болай. Адас барып қойған оғланға. Так. Терренс. Әрекет етуде. Көріп тұрсар, әмесің движениясын. Бір қарағанда ұстап қалу қиян. Пуш қылып ойнайық енді дейді Gold Star Gaming. Да, енді бұның бәрі күшті игроклар. Әмесі күтіп отырыпты Bootcamp дегенге. Фракцияға шомылып алып. Кіріп отқан еқылар ғой. Аңсат емес қой. Дауыс естілмей атыр. Да, шығарып етеміз. Қане, дауыс, қалай дауыс. Жігітлер, бәрі бар. Дауыс азғанда шығарасын өзің. Жасон. Бәрі естіліп алды. Так, мойдылай. Так. Не ГТА. Нинджа. Апайым бар екен. Әмесінің келді жаны бар. Екі бар, екі атонда екі. Команда сенімді бір-бірінде екі. Как жасын қайда мадар берсі. Да, сенгі чуть-чуть қалды. Актив боласың. Беріледі. Модерден кемізің жоқ, сен қылып атқан затты көп адам білмейді. Болды ғой. Так. Беріледі. Жасын, азғана сабыр етесің. Қарапайым бар екен. Нинджа. Так. Кімдер жақын файтқа? Нинджа. Так. Атонда.
батсым ба қандай басым ба. Брат, турнир қалай болады? Четкий болады. Күтте сабыр керек. Мынандай опыт аламыз ар жақтан. Опыт жинаймыз и зор болады. Честно, қарапақсыға. Да, қарапақсыға жігіттер. Батысымда шымбай, шығысымда тақта. Екенім сары алтын, ақ алтын бақта. Деген қосықты айтуым керек бірінші. Айтуым керек па? Да, мұнда актив болу керек. Балалардың стресін көтерген керек. Брат, турнир қалай болacak айтып жіберіңізші. Турнир болғанда жігіттер ойнап жүрген командалар қатынасады. Шеттен команда алмаймыз, себебі қарабақ игіліктерін көтеру үшін істеліп жатқан зат бәрі. Турнир өзі айтылады. Ешқандай ләжбісіз шарт орнатпаймын. Ешқандай құлдық қылмаймыз. Мен өзімді озатқа қарсымын. Просто так активлік керек болғаны. Күнде ойнамасаңыздар, арасында келіп ойнап кетсеңіздер, иманды кланыңыз бар екен ұмыттырмай қатынасып тұрсаңыздар, сол жетеді. Ешкімге запрет жоқ. Қатынаспайсың, алла қоймайсың, қоймайсың затылар. Мен келіп ойнап жатырып, не көріп тұрсыздар? Лайк. Ой, сен артында игрок бар еді ғой? Атон, смайлада тұрсың ғой сен? Так. Серьезно, мына көрмей тұрсың ба? Да, хиня. Атонда файтлар. Бүгін 5 картада топ 3, топ 1, 2, топ 2. Да, жақсы ойнадыңдар. Бірақ келіп практа оту аңсат, Макс. Оны ұстап қалу қиын. Асып кетсе бір 10 күн болды, бір апта болды ма сондай. Оны көрек шамаңызда. Ертең көрек шамаңызда. Уже ертеңнің өзінде белгілі болады. Уже бассат өзгеріп кетеді. Бүгін как алдын МВП, одан кейін Эна, XS, har түрлі командалар чемпион болып ешкімге бермей келді топларды. Одан кейін 13, одан кейін жыландар. Көп жігітлер. Барлық командалар ұстап тұрды. Аз ғана уақыт бірақ. Енді сілер де келіп жатсыздар. Топ алу аңсат жігітлер. Соны ұстап қалың қане көрек ертең. Я, білем ғой, просто ойын шықты ма сондай. Да, я, күшілісілер. Аналамыз. Әме күшілі берді. Енді сілердің ойланысы көрді. Біреулер видео көріп тайланады. Кім қайыққа түсті, әмбесін көріп шығады. Тайланады, қайта-қайта көріп. Одан кейін ертең көрек қане. Бір күні ойным тезіп қылмайды амазет. Так. Нешеде басылайды 21:00 жігітлер. Потому что бүгін барсаң ертең жоқ. Да. Точно, точкасын қойып тастадым. Біздерден как тоқтаусыз тренировка, әмбесі таяламадып, отдельный праг үшін таярланады командалармен. Инфо деген затлар бар. Мен өзім ротация қылу жақсы көремен. Ойыным күшілі болмаса, команда ойын жақсы көремен. Командалық ойын көп зат шешіп сайтшілер. Мен өзім неше мәрте көргенмен. Сардар Оразымбетов жігітлер. Ойын көрдік.
Молодец, Атон. Ишіде басайда, жігітлер 21:00-де har күні yoshlarda deb ya. Bizlar bilan bo'ling deb. Артыңда Низа кетіп қалдың ау деймін, Низа. Как біздерде Telegram группа, канал. Брат, өзіңіз турнир ойнайсыз ба? Қазір ойнап жүрген жоқпын. PUBG ойнап жүрген жоқ қазір. Уақытында hareket etіп көрдік, неше жерлерге барып көрдік. Так, екі. Міне Telegram канал, группа, барып көре бересіздер. Басқа турнирлер дегенде қатынасып көрдік ау. Бұдан атам шықпасам айтыр. Ротация қылуда, и стримерлерді мен өзім PUBG-дің официальный турнирін бақылап барамын, кім чемпион болатыр. Турнирлерді қарап барамын, мировой турнирлерді жетер. Да, қатынассаңыз болады, әмме үшін ашық жетер. Мировой турнир алдыңғы неде қазір елі батырыпты ғой. Одан алдын Вампир деген Таиландтың команда чемпион болды жігітлер. Жағанде. Өзі PUBG жаған чемпион болып тұрады ғой. Көп адам бақыламайды. Онда же аз адам көреді. Мен көріп барамын, ойында емес, как дизайнларын қайтып істейді турнирлерде. Прям кес деген бар. Сондай қалып турнир қылғым келеді. Тарс, ондай результатларды қапталға шығарып тұрса бә, жігітлер. Чөтке. Не өп кетті? Атон не істеймін? Сен буткемпте шығып кеттің ғой. Бірге бар. МВП жоқ. МВП-ға 63 жоқ, жігітлер. По кайфу ойналатпыз. Реакция көрсету үшін өйтіп, сонадан шығып кетіп. Буткемпте шығып кетіп. Айтылды. Тек практа. Күніне 5 ойын ба. Болып тұрыпты. Сода МВП. Салдық по кайфу. Да, екеуі бір қылам баласы. Қиналып отырыпты. Нинжа жақсы ойнады, да? Молодец. Ебать. Бағана донат етілген экранға шықты ма? Соны байқамай қаппан бар ғой. Донат ете жапқан, как мынандай деп айтқанлаңызса, көретек. Экранға шыққан болу керек. Себебі мен қосып қойыппын ғой бәрін. Әмезет қосула. Так, көреміз қазір. Донат еткен болса. Так. Так. Донат еткелер бар еді ға. Не? Бұл ғатыске және басқа үмітлер. Да, мұнда үмітлер спидей көрдік. Донат еткелер. Экранға шығарып Черный списоктан шығара ғой деген, Блудатскийден келген. Молодец. Да, лишний сөйлеп қойдың сен. Оне. Да, баршыға рахмет, донат істеп отқанларға. Стримде шығады донат. Жақсылық істесең білдіртпесе деген ғой, көрмей қойсын дейді. Да, көрсету керек. Себебі олда көрсету үшін істеп қойып, харекет етіп отыр, бұларым істеп отыр. Бағана донат істеген шықты ма? Мен қарап отыр едім. Жоқпын бірақ. Так. Не, завис аккаунт алмайсаң, деднек киллшат дегендей. Мен өзім нәбілден отырыппын ғой, оны не істеймін киллшатты? Дейтер. Жетет біздерге. Олд аккаунт, өзімнің баяғыдан бері кеткен аккаунтым.
қызықпаймын мында даже ол затты басқа жақта жұмсағаным жақсы. Бірақ сіздерге ең арзан юз сервис ұсыныс ете аламын жігіттер. Міне мынау. Көрің, Өзбекстанда ең арзан номер 1 юз сервис. Мен ізденістен тоқтамаймын, әртүрлі затлар бар. Әр күні арзат үйренемін. Так. Қалайтын Жора, Қарекең, шүкір болады. Қалай, амансыздар ма? Жігітлер. Что там, Қарекең? Мен танисың ғой, что-то я. Так, мен друзьям толып жатыр ғой. Это вставлять МВП игрок қой. Да, донатлар келді, жігітлер, көріп жатсыздар. Так. Шүкір, алма дейді. Да, бар бұл мұңға. Да, шашырып қой жігітлер. Ойнайтылар бар ма, желаушылар? Дальше мане. Көп қане ұсыныстар. Онда. Так, жігітлер. Давай сіздер үшін және бір мәрте Bootcamp 125 деген әуметілі сипыр бар жігітлер. Қайыр едесілер ма? 125-ші лайк басқа адам. Қазір Bootcamp тазап шығып дейді ғой жігітлер. Go. Актив. Бомба қыламыз. Әріп саймыз қане. Мен де кірем онда. Давай кір. Так. ID пароль келді. 261 3080. Как? Өзбірсеп көрем. Так, өзбірсеп олайым. Ой. Қаны. Өзім сақайын. Так. 3080. Sandık bootcamp. Haydi. Так.
Да. Да. Давай бір жол салып тастайық жігіттер. Бірақ друзья нейлі қабылдамаңызға Дәулет Абдықадиров друзья қабылданады. Мен друзьям толып жатырыпты. Және біреуді өшіріп алып, күйеуіне деп қоярман деп. Ешкімді өшіре алмай тұрпан. Себебі әммесі қаралпақ. Төменіректе орыс анау мынау деген игрокlarымыз. Соларды өшіреміз. Ой, арқайым бола бер қабылдаймын. От души. Дәулет, мен сені атыңды ядлап алдым ба қашан? ID жазылды жігіттер. Go. Қапқайсыздар қазір. Bootcamp, по кайфу, реакция. Жігітлерімізден. Екі мындай. 5 минут болса. Как? Ой, 3 минут қалыпты ғой. Қайдылан. ID басқаша тассаңда дейді. Қалай тасласа? Соны специально мен YouTube каналға кіріп кететін қойыппын ғой. Так. Так. Ойын басылмауы жақын. Так, сіздерге танытылған игрокlarымызбен таныстырамыз және. Сол оқылдайды. Менде емес, айтып көреміз. Соло, 11 игрок. Көреміз қане.
Go. Vaqt ketdi. Boshlandi. Как танцы. Диско. Парти. Диско, парти. Bootcamp. Al guruhlarımız. Like, Panda, Ninja, Atom, Ninja, Barbosa, Speedy, Rockefeller, Hasin, Ninja. Tak. Bootcamp. Bарлық guruhlarımızda bootcamp'e çağırıyorum merak ediyoruz. Так. Так. Кавароса. Rockefeller. Және Hasin. Және кімдер бар? Әмес сола. Әркім өзі үшін. Ба? Яқын өзіміз. Ойланып қалсан кеттің бұл жерде. Келе ой қасыма кавар болса. Алишер келе ойш қасыма. Что там? One Ninja. Әзір One Ninja hamde қарапайым қарекең Ninja. Ninjaların oyunu. Так. Ninjalar құтырып жатыр. Енді Speedy. Бір kill. Бұл дирекция шоңып қойған. Қарапайым қарекең. Ninja. Бұлдан ойнашып жатыр. 2 kill. Speedy 2 kill. Atom, Panda. Қарапайым қарекең. Қарапайым қарекеңде 2 игрок. Зәрі выжималды. Как Atom, Speedy. Will not alone. И она игрока. Speedy. Так. Он айтып қой Левинға эмоция берме. Как? Нельзя. Олай болмайды ғой. Что там? Левинға эмоция берме олай. Болып тұрады олай. Бір күн сенікі. Бір күн оныкі. Қан айтқан қапын ғой. Бүгін барсаң ертең жоқ деген. Ертең сенікі бар.
Үшке как мыякта карапайым бар экен. Банда жатас биде. Так, қане. Ena speedy. Атон. Екі келі спидеде. Білеміз қандай күшке ие қайсысы игрок. Давай спиде ойын көреміз. Практа шығасам ғой елі ек құлақлам. Солай болады. Солай сөйлесең болады. Солай ответ берің. Ойна. Он жат болса солай ответ берің. Как сөзбен бесетлер. Так, барып атысыншы. Солай айтаман ғой. Айтқан жігітлер, по кайфу реакция бұл. Сіздер жаңа екі ойын күйдіріңдер. Сөйтіп баспағаннан кейін жігітлер. Бұл қанша ойын ойнап платник? Бұл кайфу реакция жігітлер. Реакцияңыз көрсетуіңіз керек. Реакция шоу деген көрсету ғой бұл. Ұйқыла шоу емес, реакция шоу деген жігітлер. Go, басамыз. Как это, ниже, как... Все. Минус. Speedy. 3 kilometer top arayın. Tamam. Tak. Kurduk. Лайық ең жақсы игрок дейді. Не үшін? Спидей. Шкил. Спидей. Так.
жігітлер. Баршаға рахмет. Удачи. Ертеңге дейін көріскенше, сағат 2:30 болды. Ондай ұзақ уақыт стрим болған жоқ еді. Поименно сілердің актив болғаныңызға байланысты жігітлер. Қаншалы актив, қаншалы бомба қылсақ, как поддержкіде болсаңдар. Біздер шашымаймыз. Жігітлер, баршаға рахмет. Бірақ Португалияны фанатлары бар ма? Қашан ішеміз дейсіз? Франция екеуін қосып жуайық. Брат, көп сөйлесіп жүрмеңіз ба? Несі бар? Не айтып жатсыз? Ай, өздеріңіз білесің ғой. Шақуыммен екеуміз қатты жіберсеміз өсекті. Жігітлер, так, Португалияға не болды? Не болып қалды Португалияға? Францияға не болды? Маңайым, сен бір толасың жүресің. Жотам. Жотам жігіттер. Стрим толсатын жеріне келді ғой, я ұтылып қалды міне. Ой, маңай. Так, арқайын көремін қазір статистика бәрін тоғымын. Франция ұтты ма? Болды. Франция ұтылу қиын ғой. Португалия енді мүмкін. Де, Марокко жаман болып тұр ғой. Жігіттер, баршаға рахмет, удачи. Қолдап қотылаған баршаға.
Рахмет. Ақырына шыққан тұрғанларға вообще. От души. Құрметтейсілер жігітлер. Бәрі қарпа үйріклер үшін. Ертеңгі сағат 9-ға 9-да басана жігітлер. Ертеңгі шегем. Топ 1 МВП әрбір матч үшін 60 US рейдбаға қабылдасызлар. Телеграмда. Шаршадыға, я? Телеграмға. Бопты, удачи. Телеграмға сағанда удачи. Аумет. Рахмет. Баршыға көріскенше сау саламат болыңдар деп анау қарпақсындағы нукустағы анау қосқылармен тауысамыз. Арман құмырыңыз ұяға қонсам ба? Қандай еді? Удачи вам.